Assalamu alaikum, kumbatı körürmen, barşanızga kayırlı kün, әдеттегідей елге сәлем хабары, тікелей эфирден 2 сағат көлемінде хабар тарататын боламыз. Өздеріңізбен қайта қауышқанымызға қуаныштымыз, қадірлі көрермен. Студияда бағдарлама жүргізушілері, әріптесім Назерке Мұратқали және мен Ерасыл Кенжебек. Ұлттық құндылығымызды ұлықтаған армашыртармысыздар. Бүгінгі күндеріңізге толағай табыс пен сәттілік тілейміз. Алдағы 2 сағат көлемінде хабар тарататын боламыз. Арнадан алыстамаңыздар. Я қадір көрме хабарымыз жалғастырайық. Біз тікелей эфирдеміз. Осыған дейін айтып өткендей 23 ақпанға арналған атаулы күндер айдарының соңымыз келіп отыр. Бүгін арналған маңызды оқиғалар және дүниеге келген танымал тұлғалармен бірге таныс болайық. Соңғы кездері аспаздық мерекелердің сан алуандығы байқалады. Қадірлі көрермен, ақштағы тағы бір аспаздық мерекелердің бірі баннан нанның ұлттық күні аталып өтеді. Бұл тағам америкалық тағамдардың бірі. Алғаш рет баннан нан рецепті кітаптарда 1930 жылдары пайда болды. Ал жалпы ол шамамен 18-ші ғасырдан бері пісіріліп келеді деген болжам бар. Нан дәріптеу сол кездегі дүкендерде сода мен құпсықыштың пайда болуымен байланысты болған екен. Біз жалғастырамыз. 1921 жылы әскери қайраткер генерал-майор Бахадурбек Байтасов дүниеге келді. 1956 жылы скрипкашы, камерата классикалық музыка ансамблінің негізін қалаушы, директоры, көркемдік жетекші және солисі Гаухар Мырзабекова дүниеге келді. 1993 жылы Алматы қаласында достық үйінде Қазақстан-Венгрия достық қоғамы құрылған болатын. 1995 жылы Лондонда Абай үйі ашылды. 2007 жылы Маңғыстау облысында Мұңайлы ауданы құрылған болатын. 2014 жылы Түркменстан Ақтауда өзінің консулдығын ашты. Я қымбатты көрермен, 23 ақпан осындай маңызды оқиғалармен есте қалған әлем жұртшылығы үшін, Қазақстан үшін бұл елеулі де ескеріп өтетін жайттар, оқиғалар екен. Сондықтан да бұл күндерді әлем жұртшылығы атап өтеді. Я, алғаш сағатымызды бастайық. Тақырыбымыз аз адамның арқауы. Қымбатты көрермен, олай болса студиямызға жайғасқан қадірлі мейманымыз да бар. Таныс болыңыздар. Майгүлсім Рысбековна аспаз. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Тамаша, өзіңіз аспаз деп таныстырып жатырмыз. Енді жалпы осы қызметке келуіңіз, қалай қызыға бастадыңыз, қай уақытта айналысып келесіз, сол жайлы айтып берсеңіз. Бұл неге мен енді 84-ге тұрмысқа шықтым, содан 87-де Екібастұзға көшкеміз. Сосын Екібастұзға барып, Екібастұзда 89-шы жылы балалар садикке берімді, содан Солнечныйдан үй берді де, Солнечныйда бастадым. Темір жол столовый бар, содан бастадым. Мен темір жолда енді андай простой комплексный обед дейді ғой, сондайдан бастадым. Содан сол жақта істедім, 13 жыл тұрдым. 13 жыл тұрғаны 98-ші жылы осында көшіп келдім, Семейге қайтадым. Семейге келгеннен кейін ресторандардан бастадым, үлкен-үлкен ресторандардан, ақырын кафе, персональный кафелерде болдым ақылы. Ондан дай тамақтар, енді гуйруй, цомя деген, жаровня, сондайдан бастадым. Содан ақырын-ақырын үйреніп, ресторанда уже банкетный стол, кісілерге қонақ той солардан бастады. Солай ақырын-ақырын үйрендік ресторандарда. Бүгінде жас болдым ғой. Сөйтіп-сөйтіп ресторанда жүріп үйреніп, аспазшы болдым, шеф-повар болдым. Шеф-повар болып жүріп, уже 26 жыл уже. Осы қызметтесіз. Иә, аспазшымын, 26 жыл болды. Қазір өзім тойхана ресторан аштым. Енді бәрін біліп тұрғаннан кейін тойхана ресторан ашып, Шугаева 164 В деген. Қазір банкеттер өтіп жатыр, тойлар өтіп жатыр. Қатымдар сондай. Тамаша, жалпы енді өзіңіз дайындаған алғашқы тағамыңыз есіңізде? Алғашқы тамағым. Сол кезде Екібастұзда жүргенде алғашқы тамағым сол жай тамақтар болды. Комплексный обед, темір жолшылар, жұмысшыларға тамақ істегім. Первый, второй, сол третий. Сосын Семейге келгеннен кейін үлкен ресторанда алғашқы тамағым менде гуйруй, цомян деген жаровня соларды бастадым негізі.
Рыбы, кисловсанка, соуси, сандаг. Сондай тамақтардан бастап, үйрендім. Сон барып, ресторандарға барып көшіп, салаттар үйрендім. Қазіргі хит салаттар енді бар ғой енді. Теплый салат с баклажаном, охотничий. Так, қандай салаттар. Мен салаттардың түрлері көп енді. Сондай жасап. Тамаша. Енді өткен 2023 жылы жыл аспазы аталымының иегері. Осы тұста енді өзіңіз салатты дайындап алып кепсіз, иә? Иә. Құрамын таныстыра кетсек. Енді баклажан подземский соуспен, творожный сырмен, баклажан қазір хит қой бұл да тұрсақсы, иә. Көріп отырсыздар оформлениесімен. Сосын кисло-сладкий соус окрасикадан, тауық етінен қазақша иә. Сос тәтті бұрыш кисло-сладкий соус, ішінде құрамдары бар, зеленый горошек. Енді бұл салаттар дайындауға қанша уақыт қажет болады? Енді салатты, например, баклажанды 15-20 минутта, потому что баклажанды духовкаға бірінші пісірсең, сосын барып қалған ішіне жағатын творожный сыры бар, сонымен уақыт алады. Ал енді салатты, кисло-сладкий соус салатты, оны 10 минуттың ішінде дайындалады. Өте танымал салаттың түрлері, иә бұл? Иә, иә. Тоже шыққан, жаңадан шыққан салаттар. Тамаша. Жалпы енді аспаздық өнер бұл өте үлкен тәжірибені көптеген енді шұғылдануды қажет ететін сала ғой. Жалпы енді осы тұста қандай бүгінде қандай салат түрлерін әзірлейсіз, қандай тағам түрлерін әзірлейсіз? Қысқаша тоқтала кетсек. Мысалы, тойларда. Тойларда бүгін, например, той болып жатса, бірінші ең жақсы жүріп жатқан ыстық тамақ сырне бізде. Сосын люли кебап с рисом, с капустой, салатымен жүреді. Манты, голубцы, солай. Сосын салаттардың түрлері болады. Цезар салат кетеді, например, шанхай салат кетеді. Сосын тағы холодный дардан рыба. Обязательно горбуша, рыба бізде. Сырмен, под шубы сияқты сырмен істейміз. Сосын нагицы, бедра сымен кетеді, самса, сигаретка, свекольный башня деген бар жаңадан шыққан. Сондай тағамдар кетеді, ақтан қолдан пісіреміз. Кәдімгідей біз магазиндікін қоймаймыз. Өзіміз қолдан теста қойып, өзіміз қолдан пісіріп, кісілерге солай дайындап береміз. Бізде кісілер қатты риза болып кетіп жатыр, рахметтерін айтып, отзыв жазады. Жұмысшыларымыздың бәрін мақтап, официанттардың бәрін мақтап, риза болып кетіп жатады қонақтарым. Тамаша. Жалпы енді аспаздық істей көп жылдық тәжірибеңіз бар ғой. Үйренгеніңіз көп, білгеніңіз көп. Тамаша, енді осы орайда бір сауалым бар. Енді аспаздық өнер сізге не үйретті деген сауалды қойғым келеді. Енді көп жылдық тәжірибеңіз бар. Біліктілікті де арттырған шығарсыз осы орайда. Оған ниет керек. Өзіңнің ниетің болып, нан істегім келеді деп, мен көбінесе өзімнің ниетім болады. Тамаққа беріліп істейм. Сонда, если тамаққа беріліп істесең, дәмді шығады. Мен көбінесе осы аспаздықты жақсы көріп істедім. Солындықта 26 жыл келе жатыр. Мен өз ниетіммен беріліп істейм. Бәрі нәрсен, сондықтан тамақ дәмді болып шығады. Яғни жаңағы аспаздық өзіңіздің сүйікті ісіңіз болғаннан кейін бұл нәтижесінде өзінің жемісін береді, иә? Әрине. Өзінің дәмін өзім ойлап табамын кейбір нелерді, например. Тұрамда, например, мына салаттың атын мен өзім, например, тойхана деп қойдым. Өзімнің рестораным болғаннан кейін атын тойхана деп қойдым. Дәмін ішіндегі қосылған ингредиенттің бәрін өзім тауып, өзім істедім. Бұл жеке рецептіңіз бе өзіңіз? Иә, өзім істедім. Іздеп ойлап таптым. Яғни бұл сіздің ойлап тапқан ерекше туындыңыз десек те болады. Бұлай қарасаңыз, енді әр дәмнің үйлесімін
табу да кыйын го деген. Табу кыйын, конечно, ар нерсени. Мисалы баклажанды да булай да истемейт, кибири башка дейт. Мен бул баклажанды баклажан ролы деди. Бул баклажандын сыртындагы не куятын барын тап тоже өзүн ойлоп таптым. Өзүн бар нерсени өзүн ойлоп таптым. Ой, кандай керемет, э? Тамаша, жалпы энди ар бир аспаздын бир эрекше кол тамбасы, өзүндөк жанагы калыптасуу деңгээли болот, э? Сиздин бул убакытка дейин бир шама деңгээлиңиз, жалпы кол тамбаңыз калыптасты деп ойлойбуз, э? Осы тусту бир шама өзүңүз ойлоп тапкан салаттар да, жалпы тагамдар да көп, э? Көп тамактын тагамдар да, салаттар да өтө көп. Анын эл бар. Барлыгы тажрибе менен келет дейсиз. Ия, барлыгы тажрибе менен келет ага. Энди өзүңүз ойлоп тапкан жаңа тагамдар болсун, салат түрлөрү болсун, башка жерде колдонулуп жатканын байкадыңызбы? Энди сиздин рецептиңиз боюнча дайындап жаткан жакындарыңыз болсун, тааныштарыңыз барбы? Энди башка жерге барганда да, ия, барабыз, көрөбүз, ошол жерде башкадай, мен де башкадай. А бирок энди ар ким өзүнүн оюна тапкан нерсени эч кимге айта бербейсиң го, өз секрет. Поварлардын секреттери болот. Сол секрет өзүндө калат. Мисалы, кай ресторанга барасың, дамдары башка го, башка жакка. Сол сыяктуу менин көзүмдүкү башка, башка ресторандыкы башка. Тамаша. Жалпы энди көптөгөн айтат, карапайым аспаздан үлкен биликти аспазга айналуу үлкен чеберликти кажет этет деп. Бул туста сизден билсек, э? Мен сол карапайымдыктан баштадым го, сол жаңа айттым, эки баштузда. Эки баштузда жай повар болуп жүрдүм. Содон акырын-акырын үлкөйүп, үйрөнүп, карапайым энди поварлар болот го, энди жай өзүмүз. Сол үлкөн кишилердин шеф поварларын акырын-акырын үйрөнөсүң. Каждый ресторанга барганда каждый нерсе көрүп жүрдүм мисалы сол кезде. Сосын акырын-акырын өз өзүмө келген кезде уже мен өзүмдү ар салаттын ингредиентин өзүм ойлоп табам. Оформление калай жасайды, аны өзүм ойлоп таптым. Мисалы бүгүн нан оформлением мен башка башкадай жасадым. Ар кезде ар түрлүү болуу мүмкүн. Ар кезде ар түрлүү, каждый тойдо ар түрлүү жасайм. Каждый тойдо бир бетинде болмайт меники. Каждый тойдо ар түрлүү жасайм. Энди сиздин тагамдарыңызга жанагы тутунуучулардын пикири кандай, кандай ой калдырып жатат? Жанагы дамын көргөндөн кийин. Дамын көргөн болсо жанагы бизге озуп жазып жатады. Былай видеого да түшүрүп жатабыз, келип айтайыкчы дейт. Рахметибизди айтайык деп, рахметтерин айтып, подаркаларын берип жатат кээбирөө. Көп рахметте бир той басталарын баштайт сол кезде. Өтө дамды, келеш жыл тагы истейбиз, келебиз. Сол истеген кишилерибиз кайтадан айланып келип истейт тойлорду. Дамынагандан кийин тамак. Дамы, тамактарыңыз өтө дамды дейт. Энди биз бәрі сұрап атады ғой, енді үстіне қандай нәрсе қосасыз. Мысалы, біз өзіміз ет сатып алғанның өзінде таза етті барып сатып аламыз да, таза еттен фаршты сол жерде жуғызып, тартқызып, сөйтіп барып істейміз. Сондықтан клиентіңіз көп болады. Тамаша, жалпы енді бүгінде өзіңіз шеберлік сағаттарын көрсетіп, үйретіп жатқан жайыңыз бар шығар, иә? Осы тұста басқаларды білгісі кеп, өзіңізден рецептін сұрап, немесе көрсетінші, үйретінші дейтін жандар көп шығар. Менде айтайын, көп кісілер менде ресторанда істеп жүргеннен кейін әр жерге барасың. Болды пасуда жүріп жүретін кісілер болады, жаңағы сондайлардың мен бұл көп кісілерді үйреттім. Көп пасудиншылар қазір уже повар болып істейді. Сол кісілерді үйреттім. Мен енді бірге істеп жүргеннен кейін айтасың ғой енді. Мынаны үйрен, көп адамдар көп рахметтер. Қазір көбі маған рахмет жазады. Мен біздің мұғаліміміз деп мені айтады. Иә. Сізге көп рахмет деп осылы құттықтап отырады мені бір мейрам сайын. Сіздің арқаңызда біз повар болып жүрміз деп. Алғыстары көп дейсіз ғой. Алғыстары көп, иә. Тамаша, енді сіз жалпы иә, көбіне мен мастер-класс жүргіземін. Мен ұмытып барам ғой. Көбінесе мен мастер-класс жүргіземін. Келіп үйренгілер келеді ғой. Гүлсім апай, сіз мастер-классқа барсақ қайтеді дейді. Келеді, үйретемін соның бәріне.
Özüm masterclass жүргүзөтүн бар арасында. Instagram'da тоже. Әлеуметтік желіде, иә? Иә, әлеуметтік Instagram'ы жібереміз еще, иә. Instagram бойынша. Үйренгісі келетін адамдар өзіңізге келіп, жаңа мастер-класс алып, белгілі бір тағамдарды үйреніп, сіздің рецептеріңізбен танысады. Солай, иә? Иә. Көбінесе енді сіз тапсырыстағы тұлғалардың дәмді тағамын әзірлейсіз ғой. Бірақ енді өзіңізге бір сауал қойғым келеді. Сіздің сүйікті тағамыңыз қандай? Өзім сүйікті тамағым негізі лағман. Лағманды енді өзім де жасаймын ғой сол лағманды. Көріп, со мен бір әртүрлі лағман түрлері көп. Өзім лағманды жақсы көремін. Сіздің сүйікті тағамыңыз лағман, иә? Тамаша. Жалпы енді әркім нанды ашытқан кезде әртүрлі ашытады ғой. Әртүрлі қоспа қосады құрамына. Сіздің ашытқан кезде нанды не жасаған кездегі әдісіңіз қалай деп сұрағым келеді. Енді мен ашытқанда нанды көбін әртүрлі әркімдікі. Мен, например, сумен, су, тұз, кішкене қант, кішкене май болды. Мен содан нанның басын қоямын, сразу көтерілі, соны мен жәндегі поварларым айтады, бергісті жүрген. Сіздің тестаңыз вообще жұп-жұмсақ пүрсіне болады, біздікі неге олай емес дейді. Мен өзі просто суға солай ғана жасайм, солай менікі көтеріледі. Кейбіреу басқадай сүт құйып атады басы, мен ондай емес, кәдімгі шелпекті де солай істеймін. Кәдімгі су, тұз, вот, қант, жұп-жұмсақ болып пісады. Тамаша. Жалпы енді жаңа айтып өттіңіз, өзіңіз жаңа салат түрлерін де әзірлеймін. Жалпы өзімнің жасайтын салаттарымның тізіміне де қосылады деп. Жалпы осы процеске келіп тоқталайықшы. Жаңа салат түрлерін әзірлеген кезде белгілі бір ерекшеліктерге мән бересіз бе, белгілі бір дүниелерге тоқталасыз ба деген секілді. Енді қазіргі күні енді көбінесе жаңа салат түрлері көбейіп жатыр, иә? Иә, иә. Например, қазір көп жерде теплый салат дегенді енді қазір жүріп жатыр ғой, баклажанмен. Соған мен бір бізде печен салат дегенде бар, печен салат енді бұрынғы печен салаттар бар. Бірақ ондай ой емес, қазіргі менікі басқадай печен салат. Өзім тағы да өзім через теорка өткізіп ойластырып тапқам. Оформлениені өзім басқа да жасаймын. Сол. Көрнекті болсын деп. Тамаша. Тамаша. Өзіңізге алғыс білдіреміз. Осылай алтын уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп қонақ болғаныңызға, өзіңіздің жаңағы тағамдарыңызбен таныстырып, бойыңызбен бөліскеніңізге, енді біздің көрме үшін өте пайдалы, қызықты сұхбат болды деген үміттеміз. Алда уақыт өзіңізге тек қана сәттілік тілейміз. Рахмет. Аха, ісіңіз табысты, берекелі болсын. Осы салада тек жетістікке жете беріңіз дегіміз келеді. Рахмет, аха. Қымбатты көрермен, өздеріңізге келесі бейне сюжетті ұсынғымыз келеді. Баланың көңілі айдары деп аталады. Жалпы балаңызды еркелеткен кезде белгілі бір қолданатын сөздер болады. Оның жүрегіне тек кетпеу үшін арнайы белгілі бір сөздер. Оның да әдіс тәсілдері бар екен. Әдіс тәсілдері бар. Әріптесіміз тамаша бейне материал дайындаған. Бірге тамашалайық, осыны өзекті тақырыпты жалғастыратын боламыз хабарымызды. Кейін Семей телеарнасына қайта қайтадан ораламыз, қымбатты көрермен, арнамызды алыстамаңыздар. Балаларыңызға жиі мен сені жақсы көремін деп айтасыз ба? Солай не тура сондай мағынасында айтпаймын, бірақ не махаббатымды білдіруге тырысамын. Күнде еркелетеміз ғой. Күнде неше рет айтасыз? 5 рет. Бұл балаға деген андай внимание ғой. Сол. Ал өздеріңіз ата-аналарыңызға қаншалықты мен сені жақсы көремін деп айтасыз? Сөйлескен сайын, әр қайыз хабарласып тұрған сайын айтып отырамыз. Қаншалықты жиі айтасыз? Өсіп кетті енді олар. Бала кезінде айтатын еді енді қазір. Қазір үлкен ғой деп сұрасын олар. Олар да күнделікті айтады, күнделікті құшақтайды. Мысалы сабақтан келгенде жылы лебізбен қарсы алады. Таңертең бір екі рет, обедтен кейін екі рет, екінші жақтан тоже сол. Анама жақсы көремін деп айтамын, бетіне сүйемін. Әкеме жақсы көремін деп айтпаймын бірақ. Неге? Енді біртүрлі екен. Күніне неше рет мен сені жақсы көремін деп айтасыз? Дамир, неше рет айтады мен саған? 100 рет. 100 рет? Ал сен мамаңа неше рет айтасың? 1000 рет. 1000 рет?
Балаға енді ананың мейірімі қажет қой, көрген сайын, кезіккен сайын құшақтап тұру керек қой. Бір айналайыннан айналаны істемеу керек, аямау керек баланы. Мен солай ойлаймын, пікірім солай. Бұл ата-анаңыз және балаңызбен қарым-қатынасыңыз қандай деген сауалнамаға қала тұрғындарының берген жауабы. Ересек адам қай кезде де өз сезімін білдіре алады. Ал жылы сөзбен мейірімге шөлдеген баланы әрекетінен тануға болады дейді мамандар. Адам кез келген нәрсені айта алады. Мимен кез келген нәрсені айта алады. Бірақ іс-әрекетке келгенде шыннан да бейсанасында болып жатқан дүниені көреміз. Егер де бала іс-әрекетке келгенде ашық, мама, мен сені жақсы көрем, сағындым мен сені деп айта алмаса, яғни бала мен ата-ананың арасында қандай да бір барьерлер бар. Ол бала ата-анасына ашылып еркеле алмайды деген сөз. Осыны ескерген біз мұғалім мен ата-ананың рұқсатын алып, мектеп оқушылары арасында шағын эксперимент жүргіздік. Мен бірінші айтайыншы. Айта ғой. Мен сен қатты жақсы көрем. Мен де сені жақсы көрем. Мен сен қатты жақсы көрем. Мен жаным сол, мен сені жақсы көрем. Мен сен жақсы көрем. Мен сен жақсы көрем. Мен сені жақсы көрем, жаным. Мам, я тоже. Мен сізді жақсы көремін. Мен де сені қатты жақсы көрем, бата. Мен сізді жақсы көрем. Жәрі, енді сені жақсы көрем. Не болды? Жай айттым күлкетті. Еркешат, не болды? Мен сені жақсы көрем. Мен сені көрем. Не болды? Мен сені жақсы көремін. Жаным сол, мен сені өте жақсы көремін алдым. Мен сені жақсы көрем, пап. Мен сені жақсы көрем. Мен жаным сол, не болды? Жай ештеңе. Мен сені жақсы көрем. Анашым, мен сізді қатты жақсы көрем. Сәлем, мам. Мен сені жақсы көрем. Жаным, мен де сені жақсы көрем, жаным. Қатты жақсы көрем. Сен менің жүрегімсің. Мен сені жақсы көрем қатты. Мен де сені жақсы көрем, жаным. Мен сені жақсы көрем. Мен сені жақсы көрем. Мен де жақсы көрем. Болды? Неге? Келе ғой, келе ғой, келе ғой, келе ғой. Кеш, кеш. Балалардың көбі мұны ойын деп қабылдағанмен, арасында эмоциясын жасыра алмағандар болды. Қандай жағдай кездессе де, ата-ана баласына ешқашан бейжай қарамауға тиіс. Себебі оның кері салдары болуы мүмкін. Үйде негізі ата-аналардан балаға үш функция керек. Ол бірінші, шексіз махаббат. Таусылмас махаббат, одан кейін екіншісі қамқорлық, үшіншісі уақыт. Осы үш факторды бірдей алмаған бала екі полюстің біреуіне кетеді. Немесе агрессивті күйге кетеді, немесе жабылып, интроверттік ішкі күйге түсіп, қарым-қатынас орнықтай алмайтын болады. Ал дәрігерлер баланы еркелетіп, жиі құшақтаудың оның денсаулығы мен дамуына да тигізер пайдасы мол дейді. Баланы құшақтауда, оны еркелетуде, көбінде оны жаңағы бар мейірімізді бергенде, балаларда мына көңіл күйге байланысты гормондар көбірек мөлшерде бөліне бастайды. Мысалы үшін жаңағы көп көңілі бөлінбеген балаларда, оларда айтылмаған көп жаңағы іштегі тұншыққан жаңағы мұңдарының бәрі осы кортизол гормонының көбеюіне алып келіп соғады. А кортизол гормоны көбейген сайын, ол біздің басқа гормондарымыздың жаңағы дұрыс бөлінбеуіне кері әсерін тигізеді. Соның есебінен жаңағы гормондарымыз дұрыс бөлінбей, бала ашушаң болып жатады. Бұл гормондардың дұрыс бөлінбеуі ол баланың дұрыс жетілмеуіне алып келеді. Жылудың адамға берер пайдасын әйгілі психотерапевт ғалым Вирджиния Сатир де зерттеген. Ол жайлы өмір сүру үшін күніне 4 рет, ал өзімізді қалыпты сезіну үшін 8 рет құшақтасқан жөн дейді. Айтылған әрбір жылы сөз баланың бойына егілген мейірім дәнімен тең. Бүгін бақыт гормонын бөлу арқылы балаңыздың бақытты ертеңін қалыптастыратыныңызды ұмытпаңыз. Тікелей эфирдеміз, қадірлі көрермен, хабарымыз жалғастырайық. Тағы да бір өзекті тақырыпта сұхбат өрбітетін боламыз. Бақыт деген өмір сүру білген кем деген тақырып аясында ой өрбітсек деген ойымыз бар. Еліңіз әлем студиясын жайғасқан қадірлі мейманымызбен таныс болыңыздар. Айдын Жүнісбек, Әбубәкір Сыдық мешітінің бас имамы.
Hoş geldiniz. Көңіл күйіңіз қалай? Әте тамаша. Керемет енді. Өздеріңізді де. Жақсы, рахмет сұрағаныңызға. Енді бүгінгі тақырымымыз өте өзекті. Жалпы адам өмірінің құндылығы жайлы сөз өрбітпек біз. Енді әрқашан айтамыз, ол адам өмірі ең басты құндылығымыз дейміз. Жалпы бұл жайлы дін не дейді? Армысыздар. Бүгінгі жұма күндеріңіз қабыл болсын. Мүбәрәк болсын. Осы қонаққа шақырып бүгінгі өзекті мәселеге ой бөлісіп келіп жатқандарыңызға дән Алла разы болсын. Әрине өмірде де дін саласында да адамның қай кезде болмасын әрбір атауы маңызды. Адам құндылығы жалпы алғанда ерекшеленетін нәрселер бар. Ол тұла бойын өзінің жақсы істерін дамыту. Адамгершілік, мейірімділік, ізеттілік, жомарттық, қайырымдылық деген сияқты. Бұл осы істермен адам баласы әрбір ортада ерекшеленеді. Әр адамның өзінің бір бойында дарыған бір қасиет бар. Біреу өнерге жақын, біреу білімге жақын, біреу іскерлікке жақын, еңбекке жақын дейміз. Осы істермен әр адам өзіндік бір ортада орын алып отырады. Сөйтіп адам өзінің жаңағы ісін дамыту арқылы кемел адам, толық адам деп бөлініп осы аталады. Бұған дінімізде адамның жай жүріп немесе бір уақытшалы бір өмірінде түкке жарамсыз жүргенінен қарағанда пайдасы тигенін қалайды. Ең діннің адамзаттың құндылығы деген кезде келетін нәрсе ол абырой, ар намыс, жігерлік. Адамның өзіне үнемі бір жоспарлау құру арқылы қолын босатпау. Бос адамның өзі жалқаулыққа, еріншектікке, немқұрайлыққа, кез келген нәрсені бей жай қарап жүретін болады да, және ол адам өзінің не керек өмірде, не қажет екенін аңғармайды. Сөйтіп қаншама адамдар жолдан да адасып жатады, өзіне керек нәрсені білмегеннен кейін де көп жаңылысып жатады. Сондықтан адам ең бірінші біз дін емес, ең бірінші біз абай танымын қарайық. Өйткені абайдың танымында дін тұр. Енді дін деген кезде көбісі ойлап қалуы мүмкін, намаз оқып жүріп, ораза ұстап деген сияқты нәрсемен адам шектеліп те қалуы мүмкін. Бірақ біз бабаларымыздың көне кездегі ақылы бізге беретін ұлағат нәрсесіне көңіл бөлетін болса, нағыз көзіміз ашып, көкірегіміз оянатын белгілі. Абайдың өзі қайрат, ақыл, жүрек деп үш нәрсенің бірін не қарама қарсы ой пікір тастатқан. Барлығының ішінде не шығып тұрған нәрсе жүрек болған. Демек біз адам өмірін біз дін адамдары көбінеки пайғамбарымыздың өміріне сілтеме жасаймыз. Соның субъектеріне, соның өмір сүрген уақытына, оның жүрген жүрісіне, сөйлеген сөзіне қатты мән береміз. Неге? Өйткені онда тынып тұрған біз үшін үлгі өнеге бар. Абай хакім айтады ғой, бір ғалымды көрсеңіз, сонда болуға ұқсаңыз деп жатыр. Демек адам бұл жердегі мәселе біз машығымызды көбейтіп алайық, баласы оған үйіне кейде алайық, қай бір ғалымды алмасақ та біз ол тура сол адам бола алмаймыз. Бірақ соның іскерлігі, соның жақсы жақтарына қарап ұқсап бағып отырсамыз. Өзіміз таңның кешінен, таңның атысымен кештің басына дейін ілім алуға құштарланып, бір нәрсе ізденіс пайда болады. Бір адамның рухани жағы. Сонда мына қарасаңыз, адамда тәндік пен руханиға бөлініп кетеміз. Сонда біздің рухани жағымыздың да өзіндік азығы бар. Тәндік азығымыз белгілі ғой, демалуымыз бар, көңіл көтеруіміз бар, ішіп жейтін тағамдарымыз бар, отырыстарымыз бар. Осының бәрі бір тәннің рахаты дейік. Енді руханидің де бір рахаты бар. Ол адамның өзінің жан дүниесіндегі түйсігі мен соны өзі ары қарай іздену мен сол руханидің бір азығын табу. Мысалы, кітапханаларға барып қазіргі оқушылар, студенттер, жалпы ілім ізденуі, ол не рухани бір азығы, рухани бір талабы, қажет етіп тұрған оның бір сусыны, нәрі.
Al adam, eğer bir adamın ortalık bir karım katınası deyemiz, jeke katınası var, koğamlı katınası var, osa arada son özünün adam oranmen istiydim bolsa, adamın ruhani jahada rahatlarım atırdı. Sondan osının rahatının ordası jürek eken. Gördünüz mü? Jürek en mağınızdı nersi. Bir adam boş жүргөндөн кийин де жай әвестиги жеңил нәрсеге де әвес болуп кетет. Жеңил нәрсені ойлайт. Ақша табу болсын, жұмыс деу болсын, бір кәсіп болсын. Адам тек қана жеңіл. Ал енді шын адал еңбегі мен маңдай тері мен жұмыс жасаған кісіде еш уақытта бос уақыт болмайды. Ол ондай адам өзіне бос уақыт таппайды. Көрдіңіз бе? Ал енді қазіргі бір уақытқа қарайтын болсақ, күндіз жұмыстың бітпейтін, түнде ұйқының қанбайтын уақыт. Демек, адамның өзінің үнемі өміріндегі болған жағдайда үнемдеу деген нәрсе бар. Бос әуреден аулақ болып, бос болмайтын нәрсемен шұғылданатын уақыт. Қазіргі біздің уақытымыз сондай. Қазір қарасаңыз, адам бақытты дейміз. Адам бақытын әртүрлі бағалайды. Біреу өзінің мәнсабымен отырған жаңағы бір жақсы бір жылы жердегі орны мен, біреу өзінің бір отбасы мен, біреу өзінің бір мүдделік бір жеке бір ісі мен, әркім бақытты әр қалай бағалайды. Бірақ бақыттың ең шындығы имандылықта. Барлық адам не себепті имандылыққа қарап ет тұрады? Өйткені имандылықта психология жатыр. Имандылықта еңбек сүйгіштік бар. Имандылықта патриотизм бар. Отан сүйгіштік бар. Имандылықта әр адамның өзінің орнының ерекшелігін бағытын жасап беретін бағыт бар. Осын ұстансаң ғана сен бақытқа жетесің, осын ұстанбасаң бақыттың не екенін білмейсің деп көрсетіп қойған. Дәулетті бір адамды алайық, бай, қомақты ақшасы бар адамды алайық. Бақытты адам деп ойлаймыз енді. Расымен төрт түлігі сай, не киім, не ішем, не жеймін демейді дейді. Бірақ ол адам шынымен бақытты ма? Оның түн ұйқысы қандай? Тамақ ішіп отырған, ас ішіп отырған кезде оның ой өрісі қандай? Ал енді бір жай бір шаруа адамын алайық. Оның да бір былай қарасаңыз іскерлігіне қарайтында бір шалқып тұрған байлығы жоқ. Бірақ екеуінің арасында айырмашылық бар. Ол қанағат. Ол ризашылық. Ешкімге біреудің затына қол сұқпай, кешке ұйқың тыныш, ішіп отырған тамағың сәнді болса, нағыз бақытты адам емес пе? Әрине. Көрдіңіз бе? Біз бақытты деген кездегі ой өрісіміз, адами құндылықты ізденген кезде біз кейбір нәрселерді расымен де естиміз. Іскерлік келгенде біз шорқақпыз. Біздің сөзіміз бен ісіміз екі бөлек нәрсе. Көрдіңіз бе? Сондықтан да пайғамбарымыздың бір жақсы ұлағат сөзі бар. Нағыз байлық мына дүниенің ағылда тегіл көптігі емес. Нағыз байлық жанның байлығы деген еді. Біздің жанымыз бай болатын болса, біз нағыз адам боламыз. Бай адамды байлық болғанмен имандылық болмаса. Кедей адамда байлық болмай, имандылық болса, екеуінің аражын ажырап тұрған нәрсе осы болады. Көрдіңіз бе? Алланың сүйген құлы болып, пайғамбарының сүйген үмметі болу әрбір адамның арманы. Ал егер сол арманға жетем десе, соның жолын ұстанып, бұйырғанына бағынып, тиғаннан тиылып, сауапты іске ұмтылған жөн болады деп ойлаймын. Көрдіңіз бе? Біз ең бір кемел адам, адамзаттың асыл тәжі, екі дүниенің сәруәрі әз пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саламды пайғамбарымыз деп танып, бүкіл әлемнің 18 мың ғалам дейміз. Ол 18 мың ғалам дегенде тек 18 ғалам шектеп тұрған жоқ. Бірақ біздің түйсікке 18 мың ғалам деген бүкіл жаратылыстың иесі Аллаға құл болып, шынайы бір дұғаңмен, тілеуіңмен ешкімге кіріптер болмай, өз адал еңбегімен жүріп күн көрсең нағыз бақытты адам сондай жан болмай ма? Көрдіңіз бе? Дін деген осылай адамды бағалайды. Көршің байыса, қуан деген.
Senin келип қол қосып ештеңе сұрамайды деген. Өзің тоқ боп көршің аш болуы бізден емес деп пайғамбар тағы айтқан. Демек, бұл жердегі нәрсе адам өзінің мысалы өмірге керек екенін білу керек. Бәрі адам керек өмірге. Егер адам өмірге керексіз болса, қоғамға жарамсыз болса, онда ол өзінің шетелдейді. Бірақ адамның бәрі өмірге керек. Мынау қастар алдың затыған шыны, не қас суысақ. Ол шынының бізге пайдасы бар ғой. Шынының пайдасы судың жан жаққа шашылып кетпей, тиесілі жеріне қондырылу. Қолымызбен ұстайтынымен ұстап, соны еркін жұтуымыз. Қараңыз, енді біз осы шынының бізге кептірін пайдасы бар. Демек адамның қоғамын пайдасы тілімен, қолымен ешкімге зиян тигізбеу. Бұл пайғамбарымыздың сөзі. Міне қараңыз, бүкіл нәрсе бізде хадис дейміз, пайғамбарымыздың өсиетінде тұнып тұр. Ал Абай хакім сол пайғамбарымыздың сөздерінен қорытындылап бізге соны жеткізді. Кейбір кезде расымен біз әдеби тіл дегенде өте әлсіздігіміз бар. Кейбір сөз түсіне қоймаймыз. Бұрын астарлы түсінген. Бұрын жай бір қарапайым күйдің үнінен назбен адамның мұнын түсінген. Айтар ойын, қояр сауалын сол арқылы жеткізгендігін бірден біріп соның бүкіл бұйымтайын орында отырған. Міне біздің бұрынғы бабамыздың көкірек көздерінің ашықтығы. Ал қазіргі уақытта біз ше. Біздің үлкен самай шаша ағарған, тісі сарғайған бабалар ақсақал әжелеріміз ше. Қазір біз жастарды көп кінәлаймыз. Жастарды көп сынғаламыз. Ал үлкендер әрбір үйде жақсы ұлағат сөзін айтып, ең бір қажетті тарих айтып, шежіре айтып отса, жастар бүгінгі таңда азар ма еді? Жас қыздарымыз темекі араққа құмар болар ма еді? Азғындық жолға түсер ма еді? Бұрын баланы бесіктен деп бекер айтпаған. Қазір адамның діндегі құндылығы дұрыс өмір сүру, нашақорлық, ішімдік, әр түрлі бос жүрістерден аулақ болып, таза істерге ұмтылу. Адам күндіз жүріп еңбек етіп, адал нәпақа тауып, адал кәсіп істеп, істейтін нәрсесін барлығын тәуекелмен істеп, сонымен шаршаса түнде адам бейсуат жүре ме? Абай хакіміздің осы жерде тағы бір сөзі келеді. Тамағы тоқтық, жұмысы жоқтық азғырар адам баласын деген. Қазіргі азғындық қолдың бос болуы, шолданатын істің жоқтығы. Міне осы істерден кейін біз қорытындылап шығарамыз. Демек, адам адам болу үшін еңбек ету керек. Бұрын бір тарихта бір қария адам өмірінің соңын таяп қалғанын сезіп, баласын шақырып, «Әй балам, менің саған бір өсиетім бар» деген. Жердің астында алтын тықтым, қазына тықтым, қазсаң табасың. Саған берер кеңесім, жүрген жердің барлығында досың көп болсын деген екен. Осы өсиетімді орында деген екен. Көзі кеткеннен кейін жаңағы бала алтын іздей бастайды. Жердің бәрін қазады, таппай жүреді. Жүрген жердің бәрінде дос көбейтеді. Кейін осының іш нәрсен түсінбеген жаңағы бала әкесінің үзіңгілес замандас достарын іздейді. Сөйтіп бір досын тауып сұрайды, менің әкем бір өсиеті бар еді. Жерді қазсаң алтын тықтым, қазына тықтым, қаздым қазын таппадым. Жүрген жерім бәрін досты көбейтті деді. Дос көбейтіп ем, оған да шашып-шақ келмеді. Түсінбедім бұның сырын. Білсең айтшы. Әкем алтынды қайда тықты, қазынасы қай жерде? Мүмкін саған айтқан болар. Досын көп, пайдасы жоқ, неге оны айтты деген екен. Сонда айтқан екен, «Ей, балай, түсінбеген екенсің. Жерді қазсаң алтын қазына дегені еңбек ет, егін ек,
barlık baylık kazı sonda degen. Жүрген жерде досыңды көп ит деген. Барған жерде досың көп болса, қонар үйің болады деген екен. Мен сенің, яғни өмірлік достарың жанашытын қиын қыстау кезінде саған қол ұшын созатын жандар болады деген. Міне өстіп бұрынғы бабаларымыз астарлы хикметтер мен өзінің ұрпағына жол сілтеп отырған. Көрдіңіз? Біз көрегендік дейміз. Бұрын бір жас жігіттер қарияға үлкен ақсақалға бір қалын сұрау үшін барып, ақсақал алыспен қалайсың, жақынмен қалайсың деген екен. Балам алыспен аразбын, жақынмен доспын деген екен. Ақсақал екеусің бе, үшеусің бе депті. Балаға ақсақал біз үшеуміз деген екен. Сөйтіп, лай шыққаннан кейін және достар түсінбеген достары, "Әй, не деп кеттіңдер?" Ақсақалдың сенің қойған сұрағыңа берген жауабы не болды ол дегенде, ақсақал алысты көресің бе, жақыннан көресің бе, көзің жетіп тұр ма, жақындайын ба деп сұраған едім деген екен. Балам алыстан көзім жетпей тұр, кімсің, жақынырақ кел деп айтты. Ақсақал екеусің бе, үшеусің бе, атты адамға жаяу адам сәлем береді деген кезінде, ақсақал мен үшеу едім, қолымда таяғым бар, келіп амандассам бола ма деп айтқан екен. Орнын тұруы қиын болған. Міне өстіп кезіндегі бабаларымыздың тәрбиесін көрген балалар осындай болған. Есті саналы болған. Ой өрісі кең болған. Қазір біз жартандап жатады. Кейбір кезде не бақытты, не бақытсыздық, не жақсылық, не жамандық күтіп тұрғаннан кейгіз дөмәл болып күмәнмен тұрады. Ойда қорқыныштар болып тұрады. Көз көргеннің баласын алып, көз көрген елдің еліне құда түскен бұрынғы біздің бабаларымыздың көреген деген себебінен өзіне тиесілі жарларын қосып отырған. Қазір біздегі көп бойдақтықтың себеп салдары қорқыныштың жауапкершілік деген нәрсені ала алмауынан. Көрдіңіз бе? Адам бүгін өзі адал еңбек жасап, өзінің тұла бойын дамыта алмаса, өзіне өзі ақыл қоса алмаса, ертең ол қандай жол таңдамақ? Міне сондықтан адам қазіргі уақытта кез келген нәрсеге бағыт бағдар ұстау. Адам 25 жасқа келеді, шешім шығаратын уақыт, жұмыс істеп нәпақа табатын уақыт. Кейбір жандар жұмыс жоққа салдырады. Қоғам деген әлі айтты. Жұмыс жоқ деп, ақшасы аз деп, аз нәрсеге барғысы келмейді. Сондықтан ондай істен аулақ болып, барды табандылық танытқан дұрыс. Аз істе берекет болады. Көп сөзде меңзең болады. Адамды әлсіретесің, шаршатасың. Көп сөйлеген кісі ез қылады, ез болады. Сондықтан нақты тоқетерлі, нақты бір ойға қонымды, салмақты сөз айтып, салмақты істейтін істі ойлау керек. Сондықтан адамға Алла Тағала ақыл ой берген, сана берген. Біз саналығымызбен, ақылдығымызбен керек нәрсеге ұмтылып, керек неден қашып тұрсақ, сонда біз бақыттың бір кілтін табамыз. Бақыттың кілтін адамдар кейбезде мәнсаптан көреді деп жатамыз ғой. Оның үлкені бар, отбада. Тілек тілеу. Ата-анасы разы болмағанның Алла разы болмайды. Ата-анасының ашуы болғанның Алланың да ашуы келеді. Сондықтан үйдегі ең бірінші біздің батамызды беретін, біздің тілеуіміз тілейтін ол ата-аналарымыз. Сондықтан ата-анасы разы болған адам қандай биікке шықса да құламайды. Кезінде бір батыр соғысқа жорыққа аттанған кезде сауытсыз шығады екен. Бәрі таңғалады екен, аман келеді. Бірде жорыққа шығарда сауытын киіп жатса, таңғалады, сен бұрын сауыт кимеуші едің, неғып сауытын киіп жатсың дегенде, мен сауыт кимеген кезімде менің сауытымды дай болатын бір кісі жаным бар еді.
o adam öttü, kendi, kendi sağıt güve vakit geldi. Ol menin anam degen edi. Mine gördünüz mü? Bala kandı jaksı, jaman ıskılsın, atana balasına eş vaqtta karıs emes, alğısını bildirip, amadan tilek tilek oturgan. Mine sonundan adam sonday öletten, sonday jeden şıkkandan kiyin, ol atmen zatına kırjıp bağırı. Kegezde adam ras aldanış kelemiz. Kegezde adam sengiş kelemiz. Kegezde adam jay bir nesene özüm üçün de öleyimiz. Bırak onun özgege de paydası ziyan tiyetin bilu kerek. Köngül degen dünye var. Köngül degen dünyege kayau tüsünmege tırsu kerek. Barınça rahmet aytıp Allah'ın bergenine şükür etip jürü kerek. Mine bakıt degen bul adamın bir oy örüsümen aytkandagı bul kerek dünye. Al endi Müslüman adam balasına bakıt degen ol din. Dinde tur bari. Ülkeni bärlik adamız dinge karay betete almay çıkamız. Bärligin bulay namaz okun, oraza ustan dep aytalmay çıkamız. Ülkeni dinde zorluk jok. Din eşkimde zorluk kılmaydı. Öktemde kılmaydı eşkimge. Mäjbürlemeydi. Bırak adam, akıllı adam özü tabat. Bakıtın da, jolun da. Sondan akıllı adam da otursu kerek. Кішкентай баланы би боласың, би боласың, сен хан боласың десе бала соңына икемделеді екен. Баланы еш уақытта төмендетпеу керек, кенже көтеру керек. Біз балалардың көзінше мұғалімді жамандаймыз, балалардың көзінше өсек аяң айтамыз. Оны естіген бала құлағы жамандыққа үйір бола бермей ме? Сондықтан да біздің жүректегі нәрсеміз маңызды. Жүрекке үйілген, құлақтан кірген сөз жақсы болсын, жаман болсын, сонымен толады. Ал сол толған жүректегі нәрсе тілден шығады. Сондықтан жүрек маңызды. Түсінікті. Тамаша, Айдын мырза, енді тағы бір қояр сауалымыз. Бүгінде енді өкінішке қарай дейміз, өкінішке қарай. Адам өз өміріне, өзіне қол соғып жатқан жағдайлар жиі кездеседі. Әрине, бұл тағы бір мәрте айтып өтеміз, өкінішке қарай бұл статистика өсіп келеді. Енді бұл ретте жаңа өзіңіз айтып өткендей, адам өзінің өз өмірінің құндылығын саналы түрде түсіну керек сияқты. Бұл ретте не айтасыз? Әрине, адам жаңағы неге бұндай қаларат дейміз ғой? Кегезі рас, бізде психологтар өте қазір көп, мамандар өте жетерлік. Әр мекемеде, әр орында бар. Өкінішке қарай психолог сөйлесетін адамдар аз. Біз енді жаңағы сабақ жүргіземіз. Мен өзім университет, колледж, мектептерде жаңағы лекция сабақ, дәрістеріміз бар. Сол кезде біз тек көпшілікпен өте шығамыз. Сабағымызды береміз, оқимыз, дәрісімізді оқимыз, шығып кете береміз. Бірақ ол жердегі адамдардың керек деген мәселесі қозғалмай қалады. Тақырыптың аясынан шықпай қаласың болды. Ол бір мәселе болса, екінші, қазіргі уақытта мына бір адамдардың ой өрісінде баю деген нәрсе бар. Қалыптасып қалған, тез баю, тез көтерілу, тез жетіске жету, асығыс. Байқайсыз ба? Бәрі адам асығыс. Кімді алмасаңыз да, бәрі адам асығыс. Уақыт, уақыт, менде тез-тез анда бару керек, тез мында бару керек деп жатады. Мына адамның миы демалмайды. Сонан кейін адамда осыдан кейін құлдырау пайда бола бастайды. Өйткені жаңағы нәрсеге жете алмайды. Білеміз, қанша талпынып жүгірсең де Алланың бұйырғанынан артық нәрсе саған келмейді. Миллион табамын де, мың ғана табасың. Миллионға жүгірсең, бірін ғана аласың. Сонда адамда бойында сабырлық, қажырлық, күресу деген нәрсе кезі әлсіздік береді. Сонан кейін ішкілікке кетеді. Одан нашақорлыққа кетеді. Жеңіл нәрсеге қарай бір сәл ғана уақыт ұмытады. Дейікші. Ішіндегі бүкіл-бүкіл жаңағы шерін тарқатар. Бірақ одан еш нәрсе өзгере ме? Бірдеңе бір өзгеріс пайда болды ма? Жоқ. Не ғұрлым адам өзін төмендетеді. Сонан кейін жаңағы карта ойындарға түседі, азаттық. Азаттық ойынға түскеннен кейін ол адам миллионға қарыз береді.
Ал мүйрөнү кайдан табат? Иә. Көрдүңүзбү? Чыгатын жол бар ма, жок па? Алдында бөгөттөр бар. Остан кийин бар адам жекеленет. Жеке. Эчтине ишкем айтпайт. Болсайын деген кисиге айтайын десе, ал канча болсо 1000 теңге, 2000 теңге берер. Миллион жаба алмайт. Бул ненин кесилинен? Өзүнүн жанагы ойунун кишене болсо аяз таяздыгынан тез таяз ойлогонду. Мен тез байым деп, миллион алам деп жанагы бир азаттык ойунду бирөөдөн көрдү. Бир миллионду утканды көрдү де, мен да утам деди. Ол миллионду утган киши эртең миллиардка утулат. Миллионду утам деген киши эртең сол миллионнан утулат. Сөйтүп жанагы кол жумсоо пайда болот. Ишкиликтен, осы азаттык ойунан, жалгыз жүрүүдөн, кол бостуктан. Байкасак азыр кээ кезде мен өзүм да байкайм, мектеп окушубуз кай кайсы болмасын, жатак деген нерсе бар, ауруга пайда болгон. Жатак деген бир ауру бар. Билсеңиздер, ол адам жата берет. Бизде азыр көп адамдар келет кээ кезде. Мен жанагы иштеңе кесиң колгум болмайт. Карзым көп дейт. Шығатын жолдар жоқ болғаннан кейін тамақ өтпейт. Көрдіңіз бе? Адамның ас ішуі тәбеті азаяды. Күлкі азаяды. Өзгелер сияқты еркін жүре алмайды. Үнемі жаңағы напряжение дейміз ғой. Үнемі бір неде күйзелісте, үнемі жаңағы өзінің мойнына салмақпен жүреді. Ауыр салмақпен. Одан кейін бұл адам жаңағы жата береді. Өйткені қазір тұрады, не істейді? Таңертең ерте тұрады, не қылады? Сонан кейін адам жаңағы жата береді, жата береді. Қолында соткасы бар, әйтеуір инвестиция болған, тарифім мол, ютубтан несіне көреді. Сонымен уақыт өтіп жатады, сәлден кейін түстің кейін қалай өтіп кеткенін білмей қалады. Сөйтіп түстен кейін тағы бірдеңе жыбырлайды, бірдеңе істейді, тамағын жейді, дайын тамақ отыра қалады да қайдан жатады, сөйтіп таңның атқан білмей қалады. Міне өстіп өтіп жатқан өмірден кейін адам бара бара шаршайды. Көрдіңіз бе? Ұзаққа бармайды. Ұзаққа баратындай талпыныс жоқ. Сондықтан кішкентай бір адам өзіне бір жер беріп отыру керек. Әй, жатпа, ерте тұр. Өйткені құс екеш құстың өзі ұшса алатын тағамы жерде. Ол көктен бірең көрсін іліп ала алмайды. Жерге ол құстың көзі жердегі ең бір ұсақ нәрсеге дейін көз жетеді. Көреді оны. Сол нәрсе тоқтап ол өзінің нәпақасын табады. Қарғамен сауысқандарыңыз күздің уақытында ұя сала бастайды. Кішкентай кішкене шымшықтан әкеліп ұя салады. Еңбек құмырсқаны қараңыз, кішкентай ғана үйіштен үлкен ұя салып алады. Қарасаңыз кішкентай кішкене тастардың өздерінің шама жететінде алып жүреді. Демек адамның да солай мысал қылып келтіріп қойған бар ғой мысал өзімізде. Сол құмырсқа құрылыс жоқпыз ба? Азаңда таңертең алтыдан тұр. Ерте тұрған еркектің бір ырысы артық деген. Ерте тұрған әйелдің бір ісі артық деген. Ерте тұрып үйрен. Ерте жатып үйрен. Түн ұйқысы негізі тыныштың уақыты. Демалатын уақыт. Түнгі сағат 2-3-ке дейін сотқышы қыласаң. Таңертең 6-та тұруға ұйқың қанбай ұйқыңды қимасаң. Саат 9-10-ды күтіп, күннің шақырғанын күтіп, немесе үйдегі біреудің жыбырлағанын күтіп жатсаң, шәугімді қойып, дастарыңа біреу шақырғанын күтіп жатсаң, сонда сен кім болғаның? Қараңыз, Сүлеймен патшаның заманында байқұс деген құс болған. Бір жиналысында бір несіне кешігіп қалған екен. Сонда сұрап Сүлеймен патша, сен неге кешіктің? Сонда байқұс деген құс айтқан екен, есеп жүргізін деген екен. Сонда қандай есеп жүргізін дегенде, бұл өмірде өлі көп пе, тірі көп пе деп есеп жүргіздім. Қайсы көпсе өлі көп деген екен. Қалай десе, күн шақырайған түсті күтіп жатқан кісінің барлығын өлдіге теңедім деген екен дейді. Өмірде еркек көп пе, әйел көп пе деп есеп жүргіздім. Кім көп дегенде әйел көп деген екен. Неге десе, еркек болып тұрып әйелше екі сөйлегеннен бәрін әйелге теңедім деген екен. Расымен де қазір осындай міне. Жастарымыздың ол ащы болса да шындығы. Әрине біз айтқаннан мүмкін өзгеріп кете қоймайтын шығар. Біз айтқаннан түзеліп кете қоймайтын шығар. Бірақ үйдегі үлкен ата әжелеріміз санасына түйсігіне түйіп, әй деп балаларға, үйдегі жандарға ескертіп айтып отырса,
söz kalatı. Sonda bu söz kalan kezinde biz ağız adamı olup kalamız. Jaqsı adam ömürden ötemiz. Ötkenen biz bilmeyimiz. Erten bizde ne kütüp durgan? Ne bizde aldığımızda kanday kezen, kanday bizde asolar kütüp durgan? Sonda biz ırpağımız şınlap ketmesek, erten ırpaq mına ömürden әлде болатыны қинана төзе алмауы мүмкін. Жақсы айтпай, жаман жоқ деген. Сондықтан біз барынша үйдегі балаларға жақсы тәрбиемізді көрсетсек, жақсы істерді айтсақ, жақсы нәрсе ой бөлсек, жаңағы біздің өзіміздің қол жұмсау, ішімдік ішілу, нашақорлық, азаттық ойынға бару тыйылады. Керемет, Айдын Мырза, көп-көп рахмет, алғыс білдіреміз. Осы алтын уақытыңызды бөліп студиямызға келіп, тамаша ақпаратпен, қажетті ақпаратпен бөліскеніңізге біздің көрермен үшін өте пайдалы болды деген үміттеміз. Шынымен де қажетті ақпарат алдық. Алда уақытта тек қана сәттілік тілейміз. Тағы бір мәрте алғыс білдіреміз. Рахмет, осы жұмада жүздесемін. Ең бір қорытынды бір сөз айтатын болсам, негізі біздің енді айтамыз ғой. Әйелде жоқшылық еркекті тоқшылық бұзады деген. Расымен де. Біз бар нәрсені қадірлеуіміз керек. Денсаулық бар ма? Денсаулықты қадірлеу керек. Өзің өмірде жүрсің бе? Жүрген өміріңді құрметтеу керек. Сені сыйлай ма? Сыйлайтын ортаны құрметтеу керек. Қасыңда жақындарың бар ма? Соларды сыйлау керек. Өзгені сыйлай алатын адам өзін де сыйлата алады. Өзгеге пайдасы тиетін адам өзіне де пайдасы тиеді. Сондықтан мен барша елімізге, өзіміздің отандастарымызға тек жұманың берекетін, жұманың жақсылығын берсін. Жұмадағы азаннан шелпек пісіріп, ата бабаларымызға Құран оқытып, бет сипатып, дұға алған қария әжелеріміздің тілеу дұғалары қабыл болсын. Иісі мұсылманға жұма мәрәп болсын. Сіздерге де амандық болсын. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Тағы бір алғыс білдіреміз, сәттілік тілейміз. Қадірлі көрермен, осы мен хабарымыздың алғашқы сағатын тәмамдаймыз. Дәл қазір өздеріңізге тағы да бір кезекті айдарымыз ұсынғымыз келіп отыр. Оқитын ұлт айдары арқасында біз қадірлі көрермен өздеріңізді кітап оқуға шақырамыз. Бұл тамаша үдеріс дәріптеуге тырысамыз. Сондықтан бірге тамашалайық. Кейін Елге Сәлем хабарына қайта оралып, хабарымызды жалғастыратын боламыз. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Ұлттық рухани жаңғыру идеясы шеңберінде оқитын ұлт жобасы аясында Абай атындағы кітапхана оқуға кеңес береді. Осы орайда Зейнеп Ахметованың «Шуақты күндер» кітабын ұсынуды жөн көрдім. 1984 жылы 20 мың данамен жарық көрген «Шуақты күндер» кітабы халықтың ықыласына бөленіп, оқырман қауымның жүрегіне жол тапты. Тәлім тәрбие мен үлгі өнегеге толы бұл кітап халықтың батыр ұлы Бауыржан Момышұлы хақында. Оқырман ретінде талдар болсақ авторды танытқан атаның келбеті. Бауыржандай батыр ұлдың болмысы халыққа өзге жағынан суреттеліп, үлгілі әке қамқор ата қыры ашып көрсетілген. Зейнеп Ахметова қиялдың жетегіне еріп, не болмаса прототип етіп кейіпкер жасамаған. Шығарма барынша шынайы. Ақиқаттың кімге де болса ұнайтыны рас. Шығарманың желісінде қазақ қыздарына тән барлық болмыс бейнеленген. Бүгінгінің өзекті мәселелеріне нақты жауаптар алуға болады. Шығарманы оқи отырып, Бауыржан Момышұлының өз отбасынан бөлек құдасына, достарына, халқына деген қарапайымдылығын аңғарамыз. Шындықтың бетіне тура қарайтын қайсарлығы мен адалдығын байқаймыз. Шығарманы оқу барысында оқырман ұлт қаһарманы Бауыржан Момышұлының парасатты пайымы мен тұшымды ойларынан, өнегелі сөздерінен үлкен сабақ алары сөзсіз. Сондай-ақ шығарманың желісінде қазақ қыздарына тән барлық болмыс бейнеленген. Түндікті мен аштым, есігіңді өзің қымта деп, келіннің үйдің ұйтқысы екенін, отбасының береке құтын, жылылығын сақтауда, оның атқарар рөлі мен
төгер тері зор екенін сездірген Зейнеп Ахметованың келіндік бейнесі қазақ қыздары үшін өнеге. Зейнеп Ахметова бүгінде қазақ келінінің брендіне айналған. Бұл кітапта ешқандай институт, университет бере алмайтын үлкен тәлім тәрбие даналық жатыр. Тіпті бұл кітапты әр ұзатылар қыздың жасауына қосып берсе артық емес. Зейнеп те текті келін, текті ананың шығармасы, қонақ күту әдебі, бабалар аманаты, салт дәстүр, бала тәрбиесі бәрі-бәрі үлкен өмір мектебі. Ұзатылып бара жатқан қыз, балаға келін түсіретін енеге, қыз өсіріп отырған анаға шуақты күндер таптырмас бағалы сыйлық. Себебі қазақы болмыстың әдет ғұрып пен салт дәстүрдің керекті жерлерін жинап, белгілі бір өлшемге сыйғызғандай. Күйеуіңе жақсы жар боламын десең, жұғымды да жағымды боламын десең, тым ашшы да тым тәтті де болма. Өте ашшы болсаң түкіріп тастайды, асыра тәтті болсаң жұтып қояды, дәмді болу керек. Аталмыш ақыл атаның келінге айтқан өнегесі. Қазақтың енесінен мұндай ақылды естіп жүрміз. Атаның айтуында өзге оғын байқалады. Шуақты күндер бір адамның болмысын суреттеуге арналған шығарма емес. Күллі қазақтың болмысынан хабар береді. Ендеше оқып көріңіздер. Сау сәлеметте болыңыздар. Ассаламу алейкум, қымбатты көрермен, арнамызға енді қосылған, телеарнаның енді жайғасқан қадірлі көрермен, біз хабарымыздың екінші сағатын бастаймыз. Есенеді сала кетейік, студияда бағдарлама жүргізушілері әріптесім Назерке Мұратқали және мен Ерасыл Кенжебек. Армысыз көрермен, бүгінгі жұма жақсылыққа, жағымды жаңалықтарға толы болсын деген тілекпен біз екінші сағатымызды бастаймыз. Жалпы 23 ақпан әлемдік деңгейде қандай оқиғалар, маңызды шешімдер болды? Қазақстанда қандай оқиғалар мен есте қалды, қандай тұлғалар дүниеге келді? Бірге шолу жасайық. Келесі атаулы күндер. Жалпы 1905 жылы 23 ақпанда Шикагоның 4 тұрғыны достық кездесу істер ұйымдастырып, халықаралық достық және ынтымақтастық клубын құрған болатын. Бұл шешім белгілі бір достастық арасында ынтымақ орнату мәселесі бойынша құрылды. Сонымен адвокат Пол Харрис пен оның достары кәсіпкерлік тау инженериясында көмір бизнесінде иегерлері атанып, осы ұйымды клубты құрған болатын. Олардың мақсаты жер тұрғындарын арасында нәсілдік, ұлттық және дінге саяси көзқарасты қарамастан өзіндік түсінікке қол жеткізу болатын. Осы тұста осы клубта құрылған болатын. Сонымен қоса 1874 жылы ағылшын майоры Уолтер Вингрфилд таза ауада ойнайтын ойын түрін ойлап тапты. Ол қазіргі уақытта теннис деп атасақ та болады бұл ойын түрін. Сонымен қоса өзінің жаңалығын ашқан болатын. Ал 1886 жылы америкалық Холл электриктің әдісімен алюминий жасап шығарды. Сонымен қоса 1903 жылы Кубаның ақыштың базасында мәңгілік жалға берілген болатын. Ал 1930 жылы жазушы филология ғылымдарының кандидаты, профессор, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Әбілфейіз Ыдырысов дүниеге келді. Сонымен қоса 1953 жылы ақын аудармашы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Бақыт Қайырбеков дүниеге келген болатын. Ал 2000 жылы Карлос Сантанда Гремидің 10 номинациясы бойынша 8
марапатына ие болған тұлға дүниеге келді. Яғни көрермен 23 ақпан осындай маңызды оқиғалармен толыққан екен және осыған дейін әріптесіміз жерге атап өткен танымал тұлғалар дүниеге келген. Біз хабарымызды жалғастырамыз. Я қымбатты көрермен, біздің келесі 2-ші сағатымыздың алғашқы тақырыбы қазақтың дәстүрлі ән өнері тақырыбында сұхбат өрбітетін боламыз. Студиямызға жайғасқан қадірлі мейманымыз да бар. Дәстүрлі ән өнерінің саңлағы бүгінде дәстүрлі ән өнерін жетілдіріп, кіші буынға өз үлгі-өнегесін көрсетіп жүрген Бақытжан Түктібаев дәстүрлі әнші келіп отыр. Хош келдіңіз. Хош келдіңіз. Көңіл-күйіңіз қалай? Жақсы. Керемет. Тамаша, жалпы енді дәстүрлі ән өнері қазақтың тұла бойына біткен ұлттық өнері, өнегесі деп айтып жатамыз қой. Енді осы тұста дәстүрлі ән өнеріне келуіңізге не себеп болды? Жалпы оқиғамен баяндап берсеңіз, дәстүрлі ән өнерге келуіңіздің себебін білсек. Енді бәрі кездейсоқ болмайды ғой. Енді әрине. Осы өздеріңіз білесіздер, Семейде Мұқан Төреев атындағы саз колледжінде ұстаз қызмет атқарған композитор, әнші ағамыз Тұрсынғазы Рахимовтың дәстүрлі ән класын түсіп, соны тәмамдап, содан арғы бергенде осы өнердегі ағаларымыз Толған Бейсенбаев, Қайрат Хамалдонин, Берік Омаров, Еркін Шүкіманов сынды ағаларымыздан дәріс алып, енді бұның келген себебіміз бәріміз ауылдан өстік, ауылдан арман қуып, мақсат қуып, қалаға өнер қуып келгенде түскендерімізге әртүрлі оның қызықты жағдайлары бар. Есте ыстық енді мына кейінгі жаңа сіз айтып отырсыз кейінгі буындар деп қазір өте қарқыны үстінде қай мектеп болмасын өзінің ұлттық дүниесін бұл өйткені дәстүрлі деген атадан балаға мирас болып қалатын ұлттық өнеріміз ғой. Қазір бүгінде өзіңіз дәріптеп кішілерге үйретіп жүрген жайыңыз бар, иә? иә. Мысалы мен 28-ші орта мектепте орыс мектебінде музыка сабағына дәріс беремін. Сонда өзім бір 10 шақты ұл қыздарым бар. Орыс мектебі болса дағы жаңағы қолына домбыра алып үйреніп келіп талаттан жүрген бір екі үш баламыз осы мектептер арасындағы балалардан сайыстарға түсіп лауреат атанып жүр. Жаман емес осы 3 жылдың көлеміндегі жағдай. Керемет. Енді өзіңіздің шығармашылығыңызбен де таныс болсақ, өзіңізді әнші деп, дәстүрлі әнші деп шақырып жатырмыз, ондан көрермен үшін қызықты болар, айтып өтсеңіз. Қандай жаңалықтар бар? 2017-18 жылдары екі рет өзімше екі рет ән кешіріп бергенбіз осы қалалық мен сарайында. Бұйырса әлі тағы берерміз, соңғы жеткісін. Ал енді шығарма деген ұлтынып тұрған мұхит сияқты ғой. Енемен қасың таусылмайтын үлкен бір дүние. Кейінгі ұрпақтарда, келер ұрпақтарда бәрі әрмен қарай жалғасын табады деп ойлаймын енді. Тамаша, жалпы енді өзіңізбен бірге қасиетті қара домбыраны алып келіпсіз. Өзіңізден тамаша бір күй сұрасақ, әуен сұрасақ. Енді биыл болмайды сондықтан. Жаңағы атаулы күндер деп жатсыз ғой. Биыл өздеріңіз білесіздер, республика бойынша Кенен Әзірбаевқа 140 жыл, Сәкен Сейфуллинге 130 жыл дегендей. Сол кісілердің бір-бір әндерінен орындап берсем, уақытымыз жетіп жатса әрине. Әрине. Тамаша, иә. Кенен атамыздың Қайран жастық деген әнін орындап берейін. Қайран жастық, асық ойнап жас күндей тайраңдастық. Сабау қамшы шыбықтай атқып мініп, желдей ұшып құспенен. Біз жарыстық, оу, қайран жастық ай. Қайғу-айым бар меді жас күніңдей. Кешке дейін ойнау шек тас түбіндей. Алпыс пенен жетпіс қай келгенен соң еріншекте кез болдым.
Қас күнімге о-о қайран жастығай. Балан тілді алмаса беттен алып, келін тілді алмаса кердің қағып, кемпір байқұс оларға қосылып ап, отырарсың амалсыз, жалғыз қалып о-о, қайран жастығай. Жақсы көріп алғандай бергін келмес, бет алдына ерігіп жүргін келмес. Жасың жүзге жетсе де жаның тәтті, қара жердің қойнынай енгін келмес о-о, қайран жастығай. О деп кенен атамыз есейген шағындағы, яғни қария болған шағындағы шығарған әні ғой. Қайранда керемет, иә. Қайран жастық деп қартайған шағында жалпы еске алып кезінде әлгі айтады ғой, қазақтың соңғы салсы әділерінің бірі еді деп, соңғысының. Тамаша. Жалпы бүгінде енді бұған дейін көп деген дәстүрлі әншілерден естіген болатынбыз, әнді орындамай тұрып оның тарихын білу маңызды, оның оқиғасын білу маңызды, әннің түсіну үшін, оны дәріптеу үшін оның жетер жеріне жеткізу маңызды деп, бұл тұста өзіңізден білсек. Өте дұрыс айтасыз, ана осы ұстаздарымыз, өнердегі ағаларымыз айтады. Бірінші сол жалпы өнер жайында оқу керек дейді кітапты. Замана бұлбұлдары, Ахмет Жұбанов мысалы қарасаңыз, әрбір әннің өзінің тарихы бет алды шықпайды ғой. Жаңағы Сәкенің әні болсын, Кененнің әні болсын, қылаяғы жаңағы менің ұстазым Тұрсынғаз Рахимовтың әндері болсын, әрқайсысының өзінің бір-бір тарих жеке бір-бір, әрбір тұлға жеке бір-бір кітап деп ойлаймын. Сондықтан қайталанбас. Сондықтан сіздер де бір-бір жеке кітапсыздар осындай өз өміріңізде осы әр бір адамның артына жасаған кетте болсын бір жақсылық дүниесі, әлгі жақсының аты өлмейді, ғалымның хаты өлмейді деп тегін айтпайды ғой. Сондай жақсылықтар молая берсін енді. Тамаша. Жалпы енді өзіңізге тағы да бір сауалымыз бар. Енді өзіңіз ұлы ұстаз шабыттандырады дейді. Сіздің ұстазыңыз енді өнер жолында өзінің тағылымын, өнегесін берді ғой. Өзіңіздің ұстазыңыздың ескере кеткен, айтып кеткен дүниелерін қазіргі күні қолданып жүрсіз бе? Қандай нәрселер айтатыны сізге? Енді ұстазым осы өте көреген ол адам болды ғой. Тұрсынғазы марқұм ұстазымыз айтатын, жаңағы бірінші енді өнер жайында айтатын болсам, аңылдап кәне айғайламай домбырамен сүйемелдеп, одан кейін әлгі бір жерге барғанда әніңді қоса алып жүр шаман келсе, әр жерге барсаң да өйткені аяқ астынан болады, шақырып болады дегенде. Сондықтан жан серігім домбыра деп домбыраны алып жүреміз. Ол кісі енді көп кеңестер, ақылдар көп болды енді. Қайсыбірін айтқандай. Тамаша. Жалпы енді сол ұстазыңыздың игі қасиетін бүгінде өзіңіз жалғастырып жүрсіз. Жалпы бүгінде жас буынның жалпы дәстүрлі әнге деген қабілетін, қызығушылығын қалай бағамдайсыз? Енді әлі болмасаң ұқсап бақтайды. Ұстазымыз сияқты болмасақ тағы болу мүмкін емес қой. Енді ол кісі өте қарапайым, адал, аңқылдағы аузын аша жүрегі көрінетін, әнде өнерде бет алып адамға бітпейді ғой. Әрине. Ол кісі қаншама, өздеріңіз білесіздер, Мұқағали Мақатаевтың өлеңдеріне, 60-тан аса өлеңіне ән жазған адам. Сондықтан енді келер ұрпақтар қызылшыға қазір жаман емес, жақсы. Ол қыз тойдуман болсын, мемлекеттік шара болсын, жай қарапайым адамдардың ауыл қала деп бөлінген емес, барлық балалар, әрбір мектепке барсаңыз, әрбір үйірмеге барсаңыз ішінде
Осы әр түрлі ұлттың тіпті қазақ болмаса да өз ұлттарда домбыра тартып, ән айтып күйін тартып жатады. Сондықтан менше бағыт жаман емес. Әлі де топтап, жақсылап өсіп деп ойлаймын. Тамаша. Сәл сұхбатымызды үзе тұрайық, сәлден кейін жалғастыратын боламыз. Қадірлі көрермен, хабарымызды тағы да осы әңгіме өріп жатқан тақырыпта жалғастырсақ, жалпы Америкадағы Милбери тіл үйрену колледжінің студенттері еліміздегі Назарбаев университетінде тіл үйреніп жүр екен. Университет қабырғасында 2023-2024 жылғы оқу жылында қазақ тарихы және мәдениеті және қазақ музыка тарихы деген екі жаңа курс ашылған екен. Осы бағыт бойынша білім алып жүрген шетелдік студенттер жайлы тамаша бейнематериал бар. Жалпы студенттер шетел азаматтары болғанымен жаңа тіл үйреніп жүр. Сонымен қатар одан бөлек ұлттық аспаптарды да меңгеріп жүрген, қызығушылық танытып жүрген жастар екен. Былайша айтқанда домбыра тартқан, пуэрторикалық шаң қобызды ойнаған америкалық студенттер жайында тамаша бейнематериал бар. Бірге тамашалайық. Менин ойымша Қазақстанда жүріп, қазақша үйрену өте маңызды, және маған бұл ұнайды. Құрлық асып білімін жетілдіруге келген шетелдік студенттер үш апта ішінде қазақша үйреніп, ұлттық аспаптарда ойнап жүр. Назарбаев университетінің алмасу бағдарламасымен білім алып жатқан олар күй тыңдағанды жақсы көреді. Солардың бірі ақштан келген пуэрторикалық Эмануэль Кольменарес. Мне нравится домбыра. Маған домбыра мен қобыз қатты ұнайды. Өте ерекше аспаптар. Ал әндерден жақсы көретінім. Мен бұл сабағымның барысында балаларға мысалы қазақтың халық әндері, жастар ғой, заманауи әндер, әдемі танымал, популярный танымал әндерді үйретем. Сондықтан қазақтың бір ән өнерінен де бір негізгі деген танымал әндерімізді үйреніп кетсе екен деп сондай мақсатым бар. Бұл студенттер аталған курсқа қатысып жатқан екінші топ. Алғашқы лек домбыра тартып үйренген. Тіпті ұлттық аспапты өз елдеріне алып кеткендер де болыпты. Біраз балалар Америкаға қайтып бара жатқан кезде маған айтты профессор, қазақтың инструменттерін алғымыз келеді деп шаң қобызды, домбыраны сатып алған студенттерім болды. Өздерімен бірге біз әрі қарай осыны тартамыз, үйренеміз деп. Өйткені мен олар маған айтты, YouTube желісінде біз көрдік, көптеген сабақтар бар екен. Профессор, біз соны жалғастырып үйренеміз де, сізге сосын видеомызды жібереміз деді. Сөйтіп келістік. Мұнда отырғандардың таңдауы да, талғамы да бөлек. Олар саясат пен мәдениет, енді бірі тіл білімін зерттеп жүргендер. Мен хоббиім кітап оқу и жүгіру. Саламатсыз ба? Мен Ванесса, мен студентпен. Мен Назарбаев университетінде оқимын. Менің хоббиім кино көру и кітап оқу. Салем, мен Нел. Мен студентпен, мен американ дитрамын. Мен Назарбаев университетінде оқимын. Мен Огайо штатында халықаралық саясат мамандығында оқимын. Маған бәрі ұнайды. Біз Қазақстан тарихымен, мәдениеті және музыкасымен танысамыз. Мейрамгүл ұстаздан қазақ өнері мен тарихы туралы біліп жатырмыз. Профессордың сабақ өткізу шеберлігіне тәнтіміз. Өте керемет. Сабақ өте қызық. Өйткені мен үшін бұрын соңды зерттелмеген тыңда қырып. Мен домбыраны қатты жақсы көрем. Да, мен келсем. Шаң қобызда өте ерекше, қызық аспап. Домбыра кішкене гитараға ұқсас. Мен Америкада скрипкада ойнаймын. Одан мүлде бөлек дыбыс шығады. Қонақтар елордадағы саяхатын Біржан Сара операсын көруден бастаған. Сондай-ақ қала маңында атпен серуендеп, алау мұз айдынында болыпты. Ендігі кезек этнокостюмдермен танысып, ұлттық ойындарды меңгеру дейді.
Мына коридордың өзінде біз жаңағы ойнаймыз ақсерек, көксерек деп. Сондай бір қазақтың ұлттық ойындарын, жалпы бәйгені, көкпарды бәрін көрсетіп айтқанмен, оны іш жүзінде қолдарына ұстатып ойнатып үйреткім келеді. Мен Тайваньда туып, Америкада өстім. Қазақстан мені баурап алды. Әсіресе астанада күн жылы кезде қыдырған жақсы. Әйтпесе ауа райы өте суық. Елдің дәстүрлі мәдениеті мен музыкасы туралы аптасына 2 рет сабақ өтіп жүрміз. Шетелдік азаматтар елімізде сәуір айының соңына дейін болмақ. Осы аралықта қазақтың 20 әнін жаттауға күш саламыз дейді білім алушылар. Тамаша, қандай бүгінде мәдениетті, тілді, тарихты дамытуда әр бір ұлттың өзіндік ерекшелік бар. Яғни бүгінде біздің қазақ тілін, мәдениетін, тарихын білуге дейін шетелдік азаматшылардың да көзқарасын, қызығушылығын осылай бағамдауға болады. Бұл өте тамаша жаңалық деп ойлаймыз. Тамаша. Енді осы орайда өзіңізге келген студиямызға келіп, қадірлі қонақ студиямыздың қадірлі қонағы болғаныңызға алғыс білдіреміз. Әуезді әніңізді орындап, бүгінде дәстүрлі әнімізді дәріптеп жүрген өзіңіздің бүгінде өнер жолында жолыңыз ашық болсын. Алға қойған мақсаттарыңыз орындала берсін. Жалпы шәкірттеріңіз білімді де білікті шәкірттеріңіз көп болсын. Осы дәстүрлі ән өнерін әлемдік деңгейде қалықтата беріңіз дегіміз келеді. Енді осы орайда өзіңізден әуезді ән сұрасақ. Көрілмеге дейді тамаша. Енді жаңа айтып өткендей. Сәкен Сейфуллин тау ішінде әнін орындап берейін. Тамаша. Аймақты күңірентіп, өлеңдетіп, астымдай ақ боз атам, сылаңғағып, жалтақтап құлақтарын елеңдетіп. Ақ боз атым тұлпарым, шалқыған көңілі сұңқарым, көкірекке рай жұттым мен, ауаның жазғай жұпарын. Ах, оу, сүмбілі шаш, қара көзің, тәттай сөзің, білгейсің келгенімді жалғыз өзің. Қара көзің, тәттай сөзің, білгейсің келгенімді жалғыз өзің. Ән салдым есіп майда, баяулатып, ырғалтып, толқып, шалқып, жаяулатып. Толқындай маңғы болған әнімді естіп, тыңдарсың кірпек қақпай ояу жатып. Ақ боз атым қояндай, еркелеп басар аяндай, тербеді даусым ауаны, даңалдап қалқып баяулай. Ахоу, сүмбел шаш, қара көзің, тәттай сөзің, білгейсің келгенімді жалғыз өзің. Қара көзің, тәттай сөзің, білгейсің келгенімді жалғыз өзің. Жалғыз өзің.
Tamasha, kelimet. Өте ерекше орында болды. Өзіңізге алғыс білдіреміз. Студиямызға келіп, қадірлі қонағымыз болып, берген сұхбатыңызға белгілі бір тұшымды қажетті ақпарат беріп өттіңіз. Өзіңізге алғыс білдіреміз осы тұста. Алда уақыт өзіңізге тек қана сәттілік тілегіміз келеді. Әмин айтқаным. Сіздерге де шығармашылықты табыс тілейміз. Рахмет. Қадірлі көрермен, хабарымызды жалғастырайық. Өзіңізге бір хабарландыру айтып өткіміз келеді. Біздің енді Семей арнасының бағдарламалары өте көп, олардың бірін өздеріңізге атап өткіміз келеді. Біздің жалпы өңіріміздегі талант жандары мен өнер адамдарын өздеріңізбен таныстырып, олардың өнерлерін өздеріңізге паш ететін тамаша бағдарлама бар, олардың тұлғасымен таныстыратын дегенше. Сенбі күні Сенбі Лайф бағдарламасы арқасында көрерменге жол тартады. Көрермен ерекше көңіл күй сыйлайтын бағдарламалардың бірі осы Сенбі Лайф хабары. Қадірлі көрермен, ертең, яғни сенбі күні кезекті шығарымды жіберіп алмаңыз. Сағат 21:00-де Семей тілі арнасының көрерменіне Сенбі Лайф бағдарламасының кезекті шығарылма жол тартатын болады. Я қымбатты көрермен, осындай біздің өнер тұлғаларымыздың өнерін дәріптейтін осындай тамаша біздің айдарымыз бар. Осы ретте өздеріңізге келесі айдарды ұсынғымыз келеді. Жалпы Қазақстандағы белгілі бір додалардың өтетін орындарда үлкен додалар мен спорттық жарыстар жөнінде сіздер бірінші болып біздің арнадан да біле аласыздар. Олай болса, кезекті спорттық жаңалықтардан хабардар беретін Спорт Ньюс айдарын ұсынамыз. Бірге тамашалайық. Армысыз қадірлі көрермен, эфирде Спорт Ньюс. Соңғы спорт жаңалықтарына көз жүгіртейік. Астанада Қазақтың қара майоры атанып кеткен Борис Керімбаевті еске алуға арналған грек-рим күресінен республикалық турнир мәресіне жетті. Айта кету керек, Ауған соғысының ардагері құрметіне алғаш рет осындай жарыс ұйымдастырылып тұр. Жасөспірімдер арасындағы бәсекеге 12 өңірден 250-ден астам қатысушы жиналды. 17 жасқа дейінгі өрендер 2 күн бойы 10 салмақты өзара мықтыны анықтады. Нәтижесінде жергілікті спортшылар жалпы командалық есепте топ жарды. Үздік үштікті Абай облысынан және Солтүстік Қазақстан облысынан келген палуандар түйіндеді. Атап айтқанда жеңіл салмақтарда Нұрдәулет Құмарұлы, Сұңқар Зарап, Олжас Қамидуллин және Алпамыс Болатұлы сияқты өрендер алдына жан салмады. Орта және ауыр салмақтарда Әмір Мұхамед Абдолов, Әбілмансұр Ахалбек, Ерсайын Секенов және Айдос Қайратовтар ерекше белсенділігімен көзге түсті. Осындай форматтағы турнирлер енді алда уақытта тұрақты түрде өткізілмек. Елордада кәсіпқой және әуесқой спортшылар арасында қысқы триатлоннан біріншілік өтті. Ауқымды додаға елдің түкпір-түкпірінен спортқа жанқұмар жандар жиналды. Сайыс қатысушылары үш кезең бойынша сынға түсті. Күннің суығына қарамастан бұл жерге 100-ге жуық қатысушы жиналған. Әрқайсының аралық старты шамамен 20 секунд. Мәреде әр спортшыға медальдар мен түрлі сыйлықтар табысталды. Антарияда 6-шы бүкіләлемдік этноспорт форум өтті. Шарақ әлемнің 60-қа жуық спорт федерациялары қатысты. Қазақстан атының ұлттық спорт қауымдастығы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынын дайындау және өткізу дирекциясы мен бір қатар ұлттық спорт федерация өкілдері барды. Халықаралық спорттық шараның биылғы тақырыбы дәстүрлі спорт түрлерін жаңғырту. Шараның штаб пәтері Стамбулда орналасқан. Дүниежүзілік этноспорт конфедерациясы ұйымдастырып отыр. Оған 21 елдің дәстүрлі спорт түрлерін дамыту және насихаттаумен айналысатын 30 институт кіреді. Осы орайда Астанада қыркүйек айында өтетін 5-ші көшпенділер ойындарының бас серіктестерінің бірі екенін айта кеткен ләзім. Екі күнге жалғасқан 6-шы этноспорт форумы аясында кездесулер, панельді отырыстар мен дөңгелек үстелдер ұйымдастырылды. Талқыланған тақырыптар өзекті. Бірер жыл бұрын еріккеннің ермегі болып көрінген компьютерлік ойындар қазір ресми спорт қатарына қосылып, құрлықтық және әлемдік додалар ұйымдастырыла бастады. Сәйкесінше біздің елде де республикалық федерация құрылды. Жарыстар күнтізбесі бекітілді және ұлттық құрама жасақталды. Қазір Қазақстанда киберспорт шеберлері айтулы аламандарда ел намысын абыроймен қорғап жүр. Киберспорт деген түсінік елімізге 2005 жылдары келе бастады. Ол кезде виртуалды ойынның әуесқойлары өзара бас қосып, кішігірім жарыстар өткізіп тұрады.
Ал 2018 жылы бұл бағытта Халықаралық Олимпиадалық комитет ресми спорт ретінде таныған болатын. Сәйкесінше біздің елде де сол кезде үлкен серпіліс болды. Қазақ киберспорт федерациясы құрылып, оның дамуы бір жүйеге түсті. Дзюдошылар жіберген есені пара дзюдошыларға айтады да. Естеріңізде болса, бір күн бұрын Әзербайжан астанасы Баку қаласында әлемдік гранд слэм өтіп, 26 спортшымыздың 25 жеңіліп қалды. Яғни ұлттық құрама сапынан Әбиба Абужақынова ғана қолаға қол созған болатын. Бұл жағдай қазақстандық жанкүйерлер мен спорт мамандарының ашуын туғызды. Есесіне күні кеше Германияның Гейдельберг қаласында пара дзюдодан әлемдік гран-при ұйымдастырылып, жерлестеріміз ауыз толтырып айтарлықтай жетістікке жетті. Ұлттық команда өкілдері бас аяғы 5 медаль жеңіп алды. Оның 2-у алтын. Атап айтқанда ең жеңіл салмақтағы Ақмарал Науатбек барлық қарсыласын айқын басымдықпен ұтты. Ақтық сында қытайлық дзюдошыны Иппон әдісімен жеңді. Артынша оның жеңіс жолын 70 келіге дейінгілер арасында Зарина Раифа жалғастырды. Ол финалда кубалық Шейла Самарианды Вазари әдісімен ұтты. Бұған қоса елдер арасында орта салмақтағы Ерғали Шамей, ауыр салмақтағы Жырха Мырза Шүкірбеков және әйелдер арасында Аяла Мереке қола жүлдеге қол созды. Айта кетейік, Германиядағы жарысқа 47 мемлекеттен 200-ден астам спортшы қатысқан. Қадірлі көрермен, әзірге осы. Спорт әлемінен жағымды жаңалықтар көп болсын. Иә, осы спорт ньюс айтарын дайындаған әріптесіміз Ерасыл Кенжебекке алғысымызды білдіреміз. Бұл ретте енді спорттағы соңғы жағымды жаңалықтарды хабардар ететін осы спорт ньюс айдарынан жаңалықтарды да жібермей біліп отыруға арнайы осы бағдарламамызды әзірленген болатын. Сондықтан Ерасылға алғысымызды білдіреміз. Осы ретте жалпы енді келесі біздің тақырыбымыз сөз өнері қазына тақырыбында сұхбат өрбітетін боламыз. Студиямызға жайғасқан қадірлі мейманымыз да бар. Таныс болыңыздар. Нұрдәулет Кәкіш, Қазақстан журналистер одағының мүшесі, журналист. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Жақсы, рахмет. Сіздерді үнемі әлеуметтік желіден көріп тұрамыз. Енді мынау осы бір небір жақсы мен жайсаң кеп мейман болатын осы орынға келіп, сіздерді жүзбе-жүз көріп жатқанымызға өте қуаныштымыз. Біз де қуаныштымыз өзімізді көргенімізге. Тамаша, жалпы аға, енді бүгінде өзіңізді журналистер одағының мүшесі ретінде танимыз, белгілі журналист ретінде танимыз. Енді осы тұста жалпы бұл салаға келуіңізге белгілі бір себептер, оқиғалар болған шығар. Баяндап берсеңіз, өзіңізден естісек. Әрине, енді қысқаша айтуға тырысайық. Енді бірақ мен өзімді белгілі журналистпін деп есептемеймін. Дегенмен бір 15 жылға жуық осы салада тәжірибеміз бар. Иә. Осы өзіміздің туған жеріміз, осы Семей қаласынан бастағанбыз. Жергілікті телеарнадан, газеттен жұмыс жасап, біраз жыл болды Астанада. Қазіргі уақытта порталда қызмет атқарамыз. Жалпы мен енді журналистикаға сырттан келген адаммын деп шынымды айтамын, өзімді жасырмаймын. Бұнда бұрыннан қызығушылығымыз болды негізі, бірақ басқа мамандықта оқыдық. Ол кезде де мақала жазып газетке, эфирлерге сұхбат беруге тырысып, қонақ болып, студент кезімізде белсенді болдық. Енді бір айта кететіні, студент кезде осы, сіздердің осы бағдарламаға келіп сұхбат бергім келетін, бірақ ол кезде енді бұйырмай, енді бұйырып тұр екен, өте қуаныштымыз. Ал енді журналистикаға сол кезден қызықтық, бірақ басқа салада жұмыс істеп жүрдік. Басқа салада оқыдық, басқа салада жұмыс істеп. Одан кейін менің бір осы салаға келуіме түрткі себепші болған бір екі адамды айтсам, ол кісілерге үнемі алғысымды айтып жүрем. Ол өзімнің ауылдас аға әпкелерім. Еркін Қапшып деген азамат, одан кейін Жаннұр Сахариева деген ауылдас әпкем. Ол екеуі өзара тілшілік қызметкер керек болған кезде жаңа Еркін Қапшып деген ауылдас ағам мені ұсынған екен. Енді шыны керек, кішігірім той-томалақта
азап асабалықта қызмет атқарған кезіміз болды сол кездерде. Мені бір ауылдастардың өзінің жан досым Айдын Исаханов деген досым, соның қызының бір жасын жүргізгенім бар. Сол тойда жаңағы Еркін Қапшов қонақта болған. Соны есіне сақтап, менің енді аз да болса бір сөзімді осын сөзі дұрыс деген сияқты ұсынған екен. Содан сәтін салып жергіліктер телеарнаға жұмысқа кірдік. Енді ол жердегі менің жалпы журналистикадағы алғашқы ұстазым деп айтуға болады. Осы журналистиканың менің университетім деп өзім сөйтіп бағалап айтатын әліппесін үйреткен Ризвангүл деген апайымыз бар. Роза апай деп айтамыз барлығымыз, көпшілігіміз. Сол кісінің әліппесін үйретіп енді осы саланың мәтінді қалай жазу керек, телеарнада енді кімге қарап бой түзеу керек, қалай жүріп тұру керек деген сияқты барлығын үйретіп, енді ол кісіден шыны керек өзіміздің бір анамыз сияқты осы журналистикадағы бір жағы қорқып та отырамыз. Бізге жаңағы кәсіби салада қаталдық танытып, мәтіннен қате кетіп жатса ескерту жасап, оның әрбір сабақ болып бізге келесі жолы оны қайталамауға тырысатынбыз. Роза апайға алғысымыз зор. Одан кейін енді осы сәт пайдаланып тағы да алғыс айтатын адамдар бар бір қатар. Одан кейін газетке ауысыма себепші болған Мерей Мұратханқызы әріптесіміз бар. Ол кісі қазір республикалық телеарнада тілші. Сол кісі Ертіс өңірі газетінде тілші болатын. Сонда шақырып, ол жерде Күлия Райс деген апайымыз бар, бас редактор болып, сол кісінің де тәлімін алдық. Біраз уақыт сонда қызмет атқарып, одан кейін ағам, досым Ерзат Жанатұлы деген азамат Семитан газетіне шақырды. Ол жерде бірнеше жыл жұмыс істедік. Жауапты хатшы болдық. Риза Асанқызы, ол кісінің мектебінен өттік. Енді өзара қалжыңдасып айтатынбыз сол кезде. Семитанда жұмыс істеген адам ол жерден кейін басқа жерге барса ешқандай қорқыныш болмайды, өйткені бұл жер үлкен мектеп, саяси салмағы бар, өте тарихи газет. Расында да солай болды. Шыны керек, енді Астана жақтағы кейінге қалдырайық, бірақ ол жаққа барғанда жаңағы тәжірибеміз бар азды көпті. Семитанда істегеннен кейін Ертіс өңірінде де істедік, ары қарай сол газет саласында жұмыс жасадық. Астана ақшамы газеті, Елорда ақпарат, Елорда инфо сайты, сосын қазіргі таңда Сарбаз әскери порталы, нөмір бірінші әскери портал, сонда қызмет атқарып жатырмыз. Жалпы әлемдегі қазіргі небір дүрбелең қақтығыс болып жатқан оқиғаларды бірінші болып беруге тырысамыз ақпаратты. Еліміздегі де әскери саласындағы өзгеріс, жаңалықтарды, тың ақпараттарды. Одан бөлек енді ол жұмыстан тыс уақытта өзіміздің халықаралық порталымыз бар. Америкадағы әріптес тілші әріптес әпкелерімізбен бірге ашқанбыз. Ол енді Cad Unite деп аталады. Осыдан 2 жыл бұрын ашылған. Бас редакциямыз Нью-Йоркта. Оның Америкадағы тұңғыш қазақ басылымы деп айтуға болады. Солай болып тарихта да қалады, өйткені кейінгі басылымдар ашылса да бұл жерде екі тілде ақпарат таратылады, қазақша және ағылшынша. Одан кейін төте жазу беті бар, өйткені өмір бақи басқа елдерде, Қытайда туып өскен азаматтарымыз қазір Америкада, Еуропада көптеп саналады. Олар біздің кирилл қарпын білмейді, сондықтан олар да ақпараттанып отыру үшін төте жазу беті бар. Жалпы енді ол жақтағы Америкада жүрген небір салада небір мықтыларымыз бар, олармен сұхбат жасалады. Жалпы әріптес тілшілеріміз бар Түркияда, Еуропада. Бірақ дегенмен дәл қазіргі уақытта кішкене қарқыны бәсең, енді шынын айту керек. Дегенмен ол жұмыс тоқтаған жоқ. Керемет. Енді өзіңіз айтып жатырсыз ғой, жаңағы Америкадағы портал деп жатырмыз, иә. Енді жалпы халықаралық деңгейдегі хабар таратудың басты ерекшелігі десек, нені айтамыз? Енді басты ерекшелігі десек,
Ең бірінші жаңағы өзге тілде қосымша ақпараттың берілуі шығар, я жаңағы қазақ тілінде болса. Иә, эксклюзивті материалдар шығады. Мысалы, көп жағдайда бізде енді бригадир мен сарбаз әскери порталына дейін бар күшімді соған салып, бас редактор ретінде жұмыс жасадым қазақ бөлімінде. Ол кезде барлық жауапкершілік болды менде. Бізде осы Қазақстанда болмаған ақпараттарды, тың ақпараттарды бердік, материалдарды. Бізден осы жақтағы танымал порталдар, елімізге белгілі барлығы қазақша, орысша ақпарат тарататын ақпарат құралдары бөлісті, сілтеме жасап. Ол үнемі солай болып, бізде енді ол осы жақтағы әріптестеріміз бақылап отырды. Әлеуметтік желіде де, өйткені біз ешкімге ұқсамайтын ақпараттар болды онда. Ол жақтағы әрине, әрбір телеарналардың ақпарат құралдарының ожақты меншік тілшілері бар. Дегенмен де, олар көп жағдайда ресми жаңалықтарды беріп жатады. Ал біз ешқандай ол жерде үкіметке бағынбайтын еркін ақпарат құралы болғандықтан қарапайым еңбек адамдары ол жақта. Ғалымдар да бар. Біз сыни ақпарат болса да ешкімнен қымсынбай ашық түрде. Әрине, этика, әдеп бары сақталып, ешқандай оппозициялық бағыт емес, негізінен ол ағартушылық бағыт қой. Оның мақсаты да негізі Америка мен Қазақстанның арасына алтын көпір салу. Тек қана екі ел емес, бүкіл әлемдегі жаһандағы қазақтардың басын бір арнаға тоғыстырып, бір ортақ ақпарат құралы ретінде қою болған. Ол мақсатына белгілі бір деңгейде жетті деп те ойлаймын, өйткені әлемнің әр түкпірінен оқып, хабарласып, Монголиядағы болсын, алыстағы Еуропа, жан-жақтағы қандастарымыз, басқа ұлттар болсын, біздің жерлестеріміз де хабарласып. Содан кейін мысалы Америкада енді мені ол жаққа шақырды негізінде. Әзірге кейінге шегердік. Ол жақта жүрмесем, бармасам да барғандай болып, сол ортада жүргендей сезінесің кейде. Өйткені болып жатқан ақпараттар, мысалы, әр штатта, көп штатта қазақ орталықтары бар. Олардың өткізілетін іс-шаралары бар. Ал оның бәрін біздің телеарналар қамти бермейді ғой. Оның бәрі бізге тығыз байланыста жұмыс жасап, ең бірінші болып Казюнайттан шығып жатты. Жалпы Казюнайттың атына да тоқталып өтсек, оның негізгі мағынасы Қазақстан, енді United States of America деген қысқартылған сөздер. Дегенмен бірақ астарына қарасақ, үңілсек, егер Каз дегеніміз қазақ, Юнайт деген бірлік деген мағынаны білдіреді екен. Қазақтың бірлігі деген сөз. Қазақтың бірлігі жасасын деген мағынада құрылған дейсіз ғой. Құрылған. Енді жұмысы алдағы уақытта көре жатармыз. Әлде жоспарлар бар. Ол жерде біздің құрылтайшымыз, елімізге белгілі журналист Назира Байырбек деген әріптес әпкем. Ол кісілердің енді болашақта сол жақтың негізінен жарты жыл тексеріліп, сол жақ ақшытың мемлекет департаментінен тексерісінен өтіп қабылданған болатын. Сол жақ бақ құралы ретінде заңды түрде жұмыс жасайды медиа компания ретінде. Тамаша. Жалпы ендігі бұдан бөлек сіз жаңағы порталдармен жұмыс жасайын, бұдан бөлек әлеуметтік желіде де өте белсендісіз. Енді өзіңіз жүргізетін арнайы желі де бар, иә? Бүкіл жергілікті жалпы өзіңіздің өңіріңіздегі жерлестеріңіздің де жаңалықтарын хабардар етіп отырасыз. Бұл тұста сіздің белгілі бір ұтымды жұмысыңыздың нәтижесі деп бағалауға болады. Осы турасында сөйлесек. Рахмет. Енді сіз Instagram әлеуметтік желісіндегі Ақсуаттың баласы аккаунт туралы айтып отырсыз ғой. Ол енді жалпы бұны айтпас бұрын мен өзім туралы жай қысқаша айтсам. Енді журналистикадағы азды көпті тәжірибеміз бар, енді көп демей қояйықшы, бір әлі де үйренеріміз өте көп, алдымыздағы ағаларымыз, апайларымыз бар.
Дегенмен қазіргі уақыт өздеріңіз білесіздер, ақпараттың барлығы әлеуметтік желілер арқылы тез тарайды. Ал енді негізінен ақпарат телеарна порталдарды, газеттерді фейк емес пе, ақпараттың дұрыс-бұрыстығын тексеру үшін де қарап жататын болады. Өйткені жақсы да бар, жаманы да тарайды әлеуметтік желіден. Мен өзім жеке өз аккаунтымда асағат белсенді емеспін, мысалы, Нұрдәулет Кәкіш деген. Өйткені мен өзім кейде пост салсам ұялып қалатын кездерім болады, өз-өзімді көп көрсете бермеймін. Дегенмен әлеуметтік желіден хабарымыз бар. Мен енді есімен маманымын. Ол Елорда ақпаратта диджитал редактор ретінде де жұмыс жасадым кейінгі уақытында. Ол жерде Instagram, YouTube, видео хостингін, Facebook бар, басқасы бар, қадағаладық, сол бойынша жұмыс жасадық. Енді курстар бар ғой, мен өзім мобилографпын. Ой, керек. Қандай керек? Негізі 2019 жылдан бері әлі бұл енді біздің елімізге тенденция басталып келіп жатқан тұста ең алғашқылардың, енді тіпті ең алғашқы демей қойын, жалпы сол кездерде әуестенуді бастап, мобилографиямен шұғылдандым біраз. Бірақ мен өзімді бір ауыз толтырып, кәсіби мобилографпын деп айтқым келмейді, өйтуге ұялам. Жай қалжыңдап мен ортан қол мобилографпын деп қоям. Бірақ біз бір атақты мобилографпен бірге кітапта жазғанбыз негізі, бірақ ол шыққан жоқ жарыққа, белгілі бір себептермен. Ол біраз 3 жылдан бері шаң басып жатыр. Дегенмен ол Қазақстанда әлде мобилография туралы қазақша кітап жоқ. Бұл құпия ақпарат болған негізі. Енді қаншалықты эксклюзив болатынын білмеймін, бірақ бұл сіздерге алғаш рет айтылып отыр. Оны енді алдағы уақыт мүмкін осы әңгімемізде түрткі болып шығып та жатар. Оны көре жатармыз. Ал енді жалпы мобилографияны меңгергенім бар, одан кейін YouTube-тан да хабарым бар. YouTube менеджермін деп ауыз толтырып айтпасам да, бір кісідей YouTube менеджермін деп айта аламын ондағы алгоритміне қарай инструменттерді қалай қолдану керек, қалай тиімді пайдалану керек. Жалпы енді мен бір ауыз сөзбен айтқанда контент саласының маманымын ғой. Мысалы газетте, порталда сіздер телеарна барлығы контент қой енді. Мысалы мақала жазғанда да ол да контент, ол біздің мысалы товарымыз. Сіздердің сюжеттеріңіз, барлығы сіздердің тауарларыңыз. Оны көпшілік көрсе ол яғни товарыңызды сата білу деген сияқты. Бізде мысалы жазған дүниеміз қанша жерден құнды болса да оның тақырыбы дұрыс болмаса ешкім оқымауы мүмкін. Ал тақырып айғайлап тұрған дүниелерді қаншалықты аса жақсы ақпарат болмаса да көп адам оқуы мүмкін. Сондықтан ол YouTube дегеніміз Instagram болсын, әсіресе YouTube тақырыбына басқасына тікелей байланысты. Ұтымды қою керек, аудиторияның халықтың психологиясына қарай олар қандай сөзді жақсы көріп қарайды деген сияқты. Енді осы тәжірибемізді азды көпті енді тұтастай әлеуетімізді аштық деп айта алмаймын. Дегенмен халық әдірмішше жасап жатқан, бір қолымыз қалт еткенде айналысатын, ақыры сол Инстаграмды былай да қараймыз. Енді көбінекей креативші адамдардың пікірі бар ғой. Қазіргі заман компьютердің клавишасымен тышқаны сияқты дейді де. Яғни сен клавиша болғың келе ме, әлде тышқан болғың келе ме деген сияқты. Яғни мышка. Ол дегеніміз әлеуметтік желіде көп уақыт өткізеді, бірақ қарайды. Ал белгілі бір басқа адамдар соны тиімді пайдаланып, өздері контент жасау арқылы басқа адамдарды соған үңілдіріп қарап қояды деген сияқты. Қаратады, назарын аудартады. Сол арқылы өзінің жұмысында жасап, саудасында, кәсібінде дөңгелетіп отырған қаншама адамдар бар ғой. Жалпы бұл әлеуметтік желіде енді жақсы да бар, жаман да бар. Дегенмен оны өте тиімді пайдаланғанымыз да дұрыс. Сондай тиімді пайдаланып отырған азаматтардың бірі деп мен белгілі диктор Қуат Ахметжанов ағамыз айтқым келеді. Ол кісі мысалы қаншама өздеріңіз білесіздер, жұмысынан бөлек YouTube видео хостингінде қаншама пайдалы, өте қызықты, мағыналы әңгімелер, шығармалар жинақ топтастырылған. Ол кісінің түрін танымаса да дауысын жақсы таниды, халық тыңдайды. Мысалы кітап оқымайтын ағайын
Әуезовтің кітаптары болсын, сол Қуат Ахметжанов ағамыздың ұсынған нұсқасын тыңдап, хабардар болып жатыр. Енді ол кісімен серіктес ретінде жұмыс жасайтынымызды айта кеткім келеді, жалпы бірігіп деректі фильм түсіреміз тапсырыспен. Ал енді айналып келіп жаңа Ақсуаттың баласы туралы айтайық. Әрі қарай сәлден кейін жалғастырсақ, сәл үзіліс жасап жүрсек, қымбат көрерменге ұсынып, қадірлі көрермен, өздеріңізге кезекті айдарымызды ұсынамыз. Бала Тілебал Айдары, әріптесіміз Мерей Серікқызы дайындаған. Кішкентай бүлдіршіндердің берген сұхбатымен бірге таныс болайық, көз жүгіртейік. Қымбатты көрермен, эфирде Бала Тілі Бала Айдары және де мен Мерей Серікқызы. Кішкентай бүлдіршіндерді экран алдына жақындап, бізбен бірге болуға шақырамын. Көктем төрт мезгілдің ең ерекшесі. Қыстың ызғарлы күндері аяқталып, көктемнің жайма шуақ сәулесі жаныңды жылытады. Табиғат ұйқысынан оянып, ағаштар бір жарып, айнала гүлдеп, әсем көрініске боялады. Балалар, көктем қашан басталады? Қыстан кейін басталады. Көктем мезгілін сипаттап берші. Қар ериді, ағаш шығады, сапырақтан шығады, ағаш шығады, құстар келеді, су дәлелейді. Көктем сөзін естігенде көздеріңе не елестейді? Құстарға үй жасап беремін. Аналармен ғауға бұрамыз, құста келеді, елеп, бірлерді ішкейміз, сударға барамыз, қалғас келеді. Мамаландың үкілікісі, апандалың үкілікісі. Наурыз. Өзеде алты бақан жеміз, жасы ойнаймыз, нарыр көзесіміз, бауыршақ жеміз, құрт жеміз, ойнаймыз, күресеміз. Яулайды, құстаға үй тасаймыз, талаға асығамыз, жылы, мұсыйымды. Көктем айларын атап берші. Наурыз, сәуір, мамыр. Әсімеке картофелі көрекі алам, жұр машинам, үші сенафа фылауым, үші машинам, осы тәсінен өлік әсен, үлкен дол басығын өлікен. Робот, ұсаттың құлан, ұсаттың масыны. Балалар, қазір сендерге жұмбақ жасырамын. Жауабын табаласыңдар ма? Иә! Жұрттың бәрі сүйеді, бірақ қарай алмайды. Күн! Күн! Аспанға ұшар бу болып, жерге түсер су болып. Күн! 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 Болт! Дұрыс! Көлдің беті көк әйнек, сырғанай берсен. Күн! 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 Ұшып жүрген гүл көрдім, қонғанда ұста білгердім. Күн! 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 Көктем келді алақай, қуанар бар балақай. Көктемде жамыр жауады, ағаштан бұршақтар атып шығады. Күн суақ ұшасады, сауында сапады. Көктем келді сеткенде ақаста бұшық салады. Көктем келді шерімге баға кесін келді. Күн күнде көгімде суақ сасып төгілген. Thank you.
шығарылым да өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше, сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Телеферіміз қымбатты көрімен, осы мен хабарымызды қорытындылаймыз, нөретімізді көрімен қайтарыңыз болса, осы мен хабарымызды таңындайық. Жақсы, рахмет сіздерге. Мен енді сәлем, елге сәлем, сәлем жолдағым кеп тұр. Әкешім Талғат Тұрдашұлы, Күнсай Нағманқызы, бүкіл туысқандарға, достарымызға сәлем. Одан кейін Гүлнәр Тасболатова анамызды 60 жас мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге шығармашылық табыс тілеймін. Тамаша. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Өзіңізге алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермен, елге сәлем хабарының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Келесі бағдарламада жүздескенше аман сау болыңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Ел назары бізде болсын.